Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы статистикалық деректер және олардың сипаттамалары арифметикалық орта, мода, медиана, құлаш. Бүгінгі сабақта сіз бірнеше сандардың арифметикалық ортасы, санды деректердің құлашы, медианасы, модасының анықтамаларын білесіз. Статистикалық санды сипаттамаларды есептеуді үйренесіз. Алдымен сабағымызды статистика ұғымын қарастырудан бастайық. Статистика дегеніміз ол латынша статус, ал қазақша мағынасы жағдай дегенді білдіреді екен. Яғни статистика ол өмірде орын алатын және жиі кездесетін жағдайлардың сандық және сапалық өзгерістерін есептейтін, зерттейтін ғылым. Ал статистиканың қолданылуы, яғни қандай салаларда статистика қолданылады? Ол, көріп тұрғандарыңыздай, өндіріс саласында, медицина, әлеуметтік салада, тарих, экономика, халық шаруашылығы, және геология, және бұдан да басқа салаларда статистика ұғымы жиі қолданылады. Ал енді қандай статистикалық сипаттамалар болатынын қарастырайық. Статистикалық сипаттамаларға арифметикалық орта, құлаш, мода және медиана жатады екен. Енді солардың әрқайсына жеке-жеке тоқталайық. Алғашқы статистикалық сипаттама ол бірнеше санның арифметикалық ортасы. Бірнеше санның арифметикалық ортасы деп, сол сандардың қосындысын қосылғыштар санына бөлгенде шығатын бөліндіні айтады. Ал оны есептеу формуласы ретінде, яғни сандардың қосындысын қосылғыштар санына бөлуді аламыз. Енді осы арифметикалық ортаны есептеуге арналған келесі мысалды қарастырайық. Шахмат турнирінде оқушылар 15, 14, 12, 12, 13, 12, 14, 12 ұпай алды. Оқушылардың жинаған ұпайларының орташа мәнін табыңыз. Яғни біз бұл жерде арифметикалық ортаны есептеу формуласын қолданамыз. Ол үшін барлық оқушылардың ұпайларын қосып, олардың, яғни ұпайлардың санына бөлеміз. Байқасаңыздар, бұл жерде 8 ұпай саны берілген екен, яғни осы ұпайлардың қосындысын 8-ге бөлеміз. Сонда есептеуді орындасақ, ұпайлардың қосындысы 104-ті береді екен, 104 бөлінген 8, 13-ке тең. Демек, шахмат турнирінде оқушылардың жинаған ұпайларының орташа мәні 13 ұпай болады. Енді келесі сипаттама ол бірнеше сандар қатарының өзгеру құлашы. Бірнеше сандар қатарының өзгеру құлашы деп, ондағы ең үлкен мән мен ең кіші мәннің айырмасын айтады екен. Енді осы ұғымға байланысты мына мысалды қарастырайық. 5.24, 6.97, 8.56, 7.32 және 6.23 сандар қатары берілген. Осы сандар қатарының өзгеру құлашын есептеңіз. Жаңа анықтамада өткендей, бұл жерде ең үлкен мән мен ең кіші мәннің айырмасын есептеуіміз керек. Ендеше, бұл қатардағы өздеріңіз көріп тұрғандай, ең үлкен мән ол 8.56 екен. Енді осы қатардағы ең кіші мәнді анықтаймыз, ол 5.24, ал енді өзгеру құлашын есептеу үшін осы ең үлкен мәннен ең кіші мәнді азайтамыз. Сонда бұл айырманың мәні 3.32 екен. Яғни берілген сандар қатарының өзгеру құлашы 3.32 болады. Енді келесі сипаттаманы қарастырайық. Берілген сандар қатарының медианасы. Медиана дегеніміз ол шамалардың орташа мәнін сипаттайтын статистикалық шама. Енді осы медиананы есептеуге арналған келесі мысалды қарастырайық. Бізге келесі сандар қатары берілген, осы қатардың медианасын есептеңіз. Қатардың медианасын есептеу үшін алдымен біз қатардағы берілген сандарды өсу ретімен тізіп жазып аламыз. Одан соң қатардағы сандарды санап аламыз. Байқасаңыздар, бұл жерде 11 сан берілген екен, яғни ол тақ сан. Демек, қатардың қақ ортасында бір ғана сан орналасады. Бұл жердегі қатардың қақ ортасында
42 сан орналасқан екен. Демек, бұл сандар қатарының медианасы 42 болады. Ал енді қатарда жұп сан берілсе, онда оның медианасын қалай есептейміз? Мысалы, екінші мысал берілген, бұл жерде қатардағы сандар жұп сан болып тұр, яғни 40, 35, 30, 25, 30, 35. Осы қатардың сандарын өсу ретімен жазамыз, және де осы қатардың қақ ортасында екі сан болады, яғни ол 30 және 35 сандары. Бұнда жағдайда біз медиананы есептеу үшін осы екі санның қосындысын екіге бөлеміз. Яғни 30 қосу 35 бөлінген 2. Сонда бұл мән 32.5 болады екен. Демек, екінші қатардың медианасы 32.5. Келесі статистикалық сипаттама ол берілген сандар қатарының модасы. Бірнеше сандар қатарындағы жиілігі ең көп сан сол қатардың модасы болып саналады. Енді мына мысалды қарастырайық. Модасын есептеу үшін бізге келесі сандар қатары берілген екен. Енді байқасаңыздар, анықтама бойынша сандар қатарының модасы дегеніміз осы қатарда ең көп, яғни ең жиі кездесетін санды анықтауымыз керек. Бұл жерде көріп тұрсаңыздар, 26 саны ең жиі кездесетін сан екен. Демек, бұл берілген қатардың модасы 26 болады. Ал кейде сандар қатарында мода бірнеше сан болуы мүмкін. Мысалы, келесі қатар берілсін 4, 1, 2, 3, 3 және 1. Байқап тұрсаңыздар, бұл жерде жиілігі көп болатын 2 сан, яғни 1 саны қатарда екірет берілген, және де 3 саны қатарда екірет берілген. Демек, бұл сандар қатарының модасы 2 сан болады, яғни 1 және 3 екен. Ал кейде сандар қатарында жиілігі ең көп сан болмайды, яғни барлық сандар бірдей жиілікпен кездеседі. Онда жағдайда бұл қатардың модасы жоқ дейміз. Мысалы, келесі қатар берілген, анықтап қарасаңыздар, бұл жерде әр бір сан бір-бірден көрсетілген екен. Демек, бұл қатардың модасы жоқ. Ал енді осы айтылған ұғымдарды қолдана отырып, келесі тапсырмаларды орындайық. Бірінші тапсырма, велосипедші 13.6 км сағат жылдамдықпен 1.5 сағат тас жолмен жүріп, 0.2 сағат демалған соң 9.8 км сағат жылдамдықпен 0.5 сағат қара жолмен жүрді. Велосипедшінің орташа қозғалыс жылдамдығын табыңыз. Бұл жерде байқасаңыздар, орташа жылдамдықты есептеу керек, яғни оның формуласын жазып алайық. Яғни орташа жылдамдықты табу үшін барлық жүрілген жолды, жолды жүруге кеткен барлық уақытқа бөлуіміз керек. Яғни, бұл формуланы қолдану үшін біз алдымен велосипедшінің барлық жүрген жолын есептейміз. Яғни, ол үшін алғашқы жылдамдығы 13.6 км сағатты оны жұмсаған уақытқа көбейтеміз. Яғни, 1.15-ке көбейтеміз. Одан соң ол 9.18 км сағат жылдамдықпен 0.15 сағат жүрді. Сонда, осы жылдамдықпен уақытта көбейте отырып, және оларды қосып, біз оның барлық жүрген жолын табамыз. Сонда 20.4 қосу 4.9, 25.3 болады екен. Яғни велосипедші барлығы 25.3 км жол жүрді. Ал енді біз жолды жүруге жұмсаған барлық уақыт есептейміз. Яғни ол бізде 1.5 сағат, 0.2 сағат және 0.5 сағат. Сонда осы уақыт шамаларын қосып, ол барлығы жолға 2.2 сағат жұмсағанын көрдік. Ал енді формулаға қоятын болсақ, яғни барлық жүрілген жолды барлық жұмсаған уақытқа бөлеміз, сонда велосипедшінің орташа жылдамдығы 25.3 бөлінген 2.2 болады. Сонда бұл жылдамдық 11.5 км сағат болады екен. Келесі тапсырманы орындайық. Сандар қатары берілген 275, 286, 250, 290, 296, 315 және 325. Осы қатардың арифметикалық ортасын, өзгеру құлашын, медианасын және модасын табыңыз. Алғашқы сипаттама ол арифметикалық орта, соны есептейік. Ол үшін біз алдында айтып өткендей, осы қатардағы барлық сандарды қосып,
қосылғыштардың санына бөлеміз. Яғни, берілген қатардағы сандарды қосамыз, оны 7-ге бөлеміз, сонда босы қатардың арифметикалық ортасы 291-ге тең екен. Енді келесі сипаттама медианасын есептейік. Ол үшін біз берілген қатарды өсу ретімен тізіп жазамыз. Яғни, 250-ден 325-ке дейінгі сандар. Енді медианасын табу үшін біз бұл жердегі қатардың қақ ортасында орналасқан санын анықтаймыз. Бұл жерде қатардағы сандар тақ сан болып тұр, демек қақ ортасында бір сан орналасады. Яғни 290 саны бұл қатардың медианасы болады екен. Енді келесі өзгеріс құлашын табуымыз керек. Ол үшін біз қатардағы ең үлкен санын анықтаймыз. Ол 325 екен, және де ең кіші мән ол 250. Осы екі санның айырмасы 75-ке тең екен, яғни бұл қатардың өзгеріс құлашы 75-ке тең болады. Және келесі осы қатардың модасы, яғни қатардағы ең көп немесе ең жиі кездесетін сан. Бұл жерде байқап тұрсаңыздар, барлығы бір-бірден кездеседі, демек бұл қатардың модасы жоқ екен. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабақта біз сіздермен статистикалық сипаттамалар ұғымдармен танысып, оларды қолданып, есептер шығардық. Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар! Hello, dear students. Welcome to our English lesson. Today's theme is Twin Cities. And today we will read the text Twin Cities, learn the names of places in town, and do vocabulary check exercises. Boys and girls, please look at these two pictures and read the title, Twin Cities. What do you think each place like? How do they differ? To get the answer, let's read the short review. Different worlds. One is a modern town only 160 years old. The other an ancient city which was built 2,000 years ago. One is home to a few thousand families and nature lovers, while the other is home to rich history, culture and energetic lifestyle. Students, let's watch the video to know more about these two cities. Twin cities. Often around the world, there are places that have the same name. Let's look at two cities that share a name but are very different. One is a modern town only 160 years old. The other an ancient city which was built 2,000 years ago. One is home to a few thousand families and nature lovers, while the other is home to a rich history, culture, and energetic lifestyle. Verona, Wisconsin, USA. The city of Verona is a very small, picturesque city located in the south of Wisconsin. There are many quiet neighborhoods and tree-lined streets there. There are a lot of parks to relax in and great trails for hiking and cycling. There are no tall buildings, just pretty houses with big gardens. In the summer, people go swimming in the huge lakes near the town. And in the winter, they can go ice skating on the lakes. In the city center, there are some very nice clothes shops. There are also nice local restaurants and cozy cafes around the town. Verona, Italy. The ancient city of Verona is situated by the Adige River in the north of Italy. It is a large cosmopolitan city. Verona is famous for its ancient city walls, towers, bridges and palaces. Thousands of tourists walk around the narrow streets in the summer. They can shop in the fashionable boutiques and at the local markets. They can even see Juliet's balcony. Verona was the home of Shakespeare's Romeo and Juliet.
Verona is an exciting city for both locals and tourists. Which Verona would you like to visit? Students, we have watched the video. Now it's time to do the comprehension check task. Mark the statements true, false, or doesn't say. What is the author's purpose? For this task, you have some time. Students, if you're ready, let's check. Verona, USA. Number one, Verona is a state in the USA. It is false. Number two, it is a quiet town. It is true. Number three, it is great for people who love the outdoors. This statement is true. Number four, hotels there are expensive. Doesn't say. Verona, Italy. Verona is a historic city in Italy. It is true. Number two, not many people visit it. It is false. Number three, restaurants only serve local dishes. It is also false. And number four, the nightlife there is boring. It is false. Nice job, students. Students, next task is vocabulary check. Here you need to fill in words as cozy, tree-lined, local, cosmopolitan, ancient, nature, and closes. You have some time to do this task. Students, if you are ready, let's check. Tree-lined streets, closest shop, local restaurants, cozy cafes, cosmopolitan city, ancient city walls, and nature lovers. Nice job, students. Dear students, here you can see the signs that you notice in the streets. Your task is to match the places to signs. You have some time to do this task. Students, if you are ready, let's check. Number one is C, library. Number two is A, street. Number three, D, playground. Number four, E, aquarium. And number five, B, school. Nice job, students. Students, next task, shops and products. Where would you hear the following sentences? Match them to the shops. You have some time to do this task. Students, if you are ready, let's check. Number one is G. Biscuits are in aisle 12. Number two is F. I'd like a bunch of tulips, please. Number three is D. Do these trousers come in blue? Number four is C. Have you got the latest Vogue? Number five is H. How much is that silver chain in the window? Number six is E. Are those cakes freshly baked? Number seven is A. Would you like milk with your tea, sir? And number eight is B.
Can I have a kilo of minced beef, please? Nice job, students. Dear boys and girls, next task is also vocabulary check. Your task is to name the places in the pictures. You have a few time to do this task. Students, let's see the answers. Students, let's see the answers. Butchers, clothes shop, and chemists. Nice job. Now, dear students, we are going to do the speaking task. Here, you need to act out the similar dialogue for another shop. First, let's see the example. A. How can I help you? B. I'd like a bunch of roses, please. A. Certainly. Students, you have some time to do this task. Students, if you're ready, let's read suggested answer. Dialogue number one. A. How can I help you? B. I'd like a cup of tea. A. Certainly. Dialogue number two. A. How can I help you? B. I'd like a kilo of minced beef. A. Certainly. Nice job, students. Dear students, we are going to do the comprehension check task. Here, you need to read the text again and compare the two cities. And use whereas, however, and but. Before reading the text, let's see the example. Verona in Wisconsin is a small city, whereas Verona in Italy is a large cosmopolitan city. Students, let's listen to the audio and follow. One is a modern town, only 160 years old. The other, an ancient city, which was built 2,000 years ago. One is home to a few thousand families and nature lovers, while the other is home to a rich history, culture, and an energetic lifestyle. The town of Verona is a very small, picturesque city in the south of the state of Wisconsin. There are many quiet neighborhoods and tree-lined streets there. There are a lot of parks to relax in and great trails for hiking and cycling. There aren't any tall buildings, just pretty houses with big gardens. In the summer, people go swimming in the huge lakes near the town, and in the winter, they can go ice skating. In the city center, there are some very nice clothes shops. There are also nice local restaurants and cozy cafes around the town. The ancient city of Verona is situated by the Adige River in the north of Italy. It is a large cosmopolitan city, and it is famous for its ancient city walls, towers, and bridges and palaces. Thousands of tourists walk around the narrow streets in the summer. They can shop in the fashionable boutiques and at the local markets. They can even see Juliet's balcony. Verona was the home of Shakespeare's Romeo and Juliet. There are also a lot of restaurants that serve local or international dishes and trendy nightclubs and cafes. Verona is an exciting city for both locals and tourists. Now, students, let's see the suggested answer. There aren't any tall buildings in Verona in the USA, whereas in Verona in Italy, there are a lot of tall buildings. So, dear students, today we have read the text, Twin Cities. We have learned the names of places in town, and we have done vocabulary exercises. You did a great job. Have a nice day. Goodbye.
Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Сабағымыздың тақырыбы «Қайта өрлеу дәуірі өнердің дамуын қалай өзгертті?» Бүгінгі сабағымызда антикалық мәдениетпен байланыс орнату арқылы «Қайта өрлеу дәуірінің мәдениетін сипаттайсыздар». Гуманистік идеялардың орта ғасырлық мәдениеттің дамуына ықпалын анықтайсыздар. Сабағымыздың зерттеу сұрағы «Қайта өрлеу дәуірінің ерекшелігі неде?» Тірек сөздерге мән берейік. «Қайта өрлеу мәдениеті» 15-ші ғасырдың аяғы, 16-шы ғасырдың басында дүниеге келген мәдениет туындылары. Қайта өрлеу дәуірі қайраткерлері. Қайта өрлеу мәдениетін өмірге әкелген қоғам қайраткерлері. 14-шы ғасырдың екінші жартысынан орта ғасырлық Европа елдерінде мәдениеттің жаңа түрі буржуазиялық мәдениет қалыптасқан болатын. Және қайта өрлеу дәуірі де осы Италия өңірінде қалыптасты. Италияда алғашқы капиталистік қатынастардың белгілері пайда бола бастады. Бұл Италия өңірі қайта өрлеу дәуірін өмірге келтірген аймақтардың біріне айналды. 15-16 ғасырда Италияда қайта өрлеу дәуірін мәдениетін дамытқан қоғам қайраткерлері пайда болды. Олар мәдениетті жан-жақты зерттеп байытты. Осындай мәдениеттің дамуы кейін Батыс Европаның басқа елдеріне де Голландия, Испания, Германияға тараған болатын. Қайта өрлеу дәуірі мәдениеті бұл антикалық мәдениеттің үлгісі негізінде қаланды. Бірақ оның ерекшелігі ол ескілікті қайталамаған еді. Қайта өрлеу мәдениеті өзінің жаңашылдығымен, жаңа стилімен ерекшеленді. Осы дәуірдегі қоғам қайраткерлері өмірді зерттеуді, әлемді зерттеуден еш жалықпаған еді. Мәдениет барған сайын дамып, қоғамда белсенді рөлге ие бола бастады. Сонымен қатар мәдениет бұл адамдардың рухани өміріне де белсенді ықпалын тигізді. Оқушылар, Италияның Флоренция қаласы сол аймақтағы ең ірі мәдени орталықтарының бірі болатын. Өйткені осы Флоренцияда қоғамдық қайраткерлер пайда болған еді. Флоренция қаласы бұл өзінің қолөнерімен, кәсібімен, саудасымен елге танымал бола бастады. Бұл қалада кеме жасау, су қатынасы ісі, сағат жөндеу, сағатты жасау ісі де қолға алына бастаған. Сауданың дамуына байланысты көпестер мен банкирлердің кеңселері, ірі шеберхана үйлері көптеп салына бастады. Флоренциядан шыққан атақты ақын Данте Алигьери. Данте бұл итальян ақыны, ірі суреткер. Ол өзінен құдіретті комедия шығармасымен әлемге танымал болды. Бұл ғажайып туындылар, сіздер көріп отырған, бұл Дантенің сол замандағы замандасы, Джотто ди Бандененің туындылары еді. Джотто ди Бандане бұл өз картиналарында адамның кейпін, қимылын, бет ажарын әрі табиғи түрде бейнелеуді жүзеге асыра білген. Оқушылар, экрандағы суретке назар аударайық. Бұл әрине әлемге әйгілі Леонардо да Винчидің «Мона Лиза» немесе «Джаконда» деп аталатын туындысы.
Леонардо да Винчи Италияның атақты суретшісі. Ол тек қана суретші ғана емес, сонымен қатар математик, физик, астроном, архитектор, тіпті инженер да болған еді. Ол сурет пен мүсін өнеріне машықтану үшін Флоренция қаласына келеді. Ал негізі ол Италияның кішкене бір қалашығында қарапайым қала тұрғынын отбасында дүниеге келген еді. Леонардо да Винчи жастайынан еңбек құмар болып өсті, және ол ешқандай қиындықтан қорықпайтын адам еді. Сондықтан да ол өзінің шәкірттеріне бойындағы асыл қасиеттерін дамыта, дарыта білді. Леонардо да Винчидің «Кім көп еңбек етсе, сол адам бақытты болады» деген. Және сол секілді адам суреттің көмегімен дүниені таниды. Ал тәжірибе сол танудың бірден бір қайнар көзі деген қанатты сөздері әлі күнге дейін сақталынған. Леонардо да Винчи өз еңбектерінде несімен ерекшеленеді? Ол адамның көңіл күйіне, түр әлпетіне өте көп мән берді. Көшеде келе жатқан адамдардың түріне, бет келбетіне зейін қойып, ерекшеліктерді байқай білді. Адам қай кезде ренжіп отыр, қай кезде күледі, қай кезде оған жақсы эмоциялық қасиеттері беріледі. Осының барлығын ол өз туындыларында суреттей алды. Мона Лизаның мән беріп қарайтын болсақ, бұл адамның суретіндегі эмоциялық кейіп әлі күнге дейін беймәлім. Бірде күлімсіреп отырған, немесе бірде тұңғиыққа терең үңілген адамның кейіпін білдіреді. Келесі өнер қайраткері майталманы ол Микеланджело Буонаротти. Ол итальян мүсіншісі, кескіндемеші, архитектор әрі ақын болды. Ол адамды сом денелі, батыл, қайтпас жігерлі етіп бейнеледі. Оның неге олай бейнеледі? Өйткені ол жастайынан Флоренцияның азаттық қозғалыстарына қатысып біліп жүрген еді. Сол себепті де ол батырлықты, ерлікті өз туындыларында дәріптей алды. Оның ең танымал туындылары бұл Вақық, Моисей, Көтеріске шыққан құл, Хал үстіндегі құл атты туындылары. Микеланджелоның экрандағы Моисей туындысын тамашалап отырсыздар. Италиялық қоғам қайраткерлерінің бірі Рафаэль Санти. Рафаэль Санти италиялық кескіндемеші, әрі архитектор. Қайта өркендеу дәуірінің ең үздік шеберлерінің бірі болды. Ол адам бойындағы барлық тамаша қасиеттерді, сымбатты, әдемілікті, ізгі мінезді бейнелей алды. Ол әулие Петр соборының құрылысына басшылық жасады. Рафаэль Сантидің ең үздік туындыларының бірі ол «Сикст Мадоннасы». Оны басқаша атаумен «Таза сұлулықтың данышпаны» деп атайды. Бұл суретке, бұл туындыға үңілетін болсақ, біз адамның баласына деген сүйіспеншілік сезімін байқаймыз. Міне оқушылар, біз бүгінгі сабағымыз барысында қайта өрлеу мәдениетінің туындыларына тоқталдық. Енді келесі кезекте тапсырмаларымызға көшеміз. Бірінші тапсырма сурет галереясы деп аталады. Яғни экрандағы көрсетілген өнер туындыларын, авторларын, атауларын және ерекшеліктерін анықтауларыңыз қажет. Енді жауабымен танысып көрейік.
Экрандағы бірінші туынды ол Моисей деп аталады. Авторы Микеланджело Буонаротти. Ерекшелігі адамның сом денелі, батыл, қайтпас, жігерлі етіп бейнеленуінде. Енді келесі туындыға көшейік. Әрине ол Мона Лиза немесе Джаконда. Оның авторы Леонардо да Винчи. Ерекшелігі адамның көңіл күйін бет әлпетінде бейнелей білуінде. Келесі туынды Сикст Мадоннасы. Ол атақты Рафаэл Сантидің туындысы. Ерекшелігі суретші адамзат бақыт үшін өзінің ең қымбаттысы баласында құрбан ете алатын адамды дәріптейді. Енді келесі тапсырмамызға көшейік. Келесі тапсырмамыздың сұрағы. Қайта өрлеу дәуірінің ерекшелігі неде? Енді жауабымен танысып көрейік. Сіздердің жауаптарыңыз экрандағы жауаптармен сәйкес келеді деп ойлаймын. Қайта өрлеу дәуірінің ерекшелігі сол, Италияда капиталистік қатынастардың пайда болуымен буржуазиялық мәдениет қалыптасты. Осы кезде мәдениеттің барлық түрі өте тез дамыды. Әлемге танымал туындылардың авторлары, қайта өрлеу қайраткерлері пайда болды. Жарайсыздар оқушылар. Ал оқушылар, сабағымызды қорытындылайтын болсақ, бүгінгі сабақ барысында сіздер антикалық мәдениетпен байланыс орнату арқылы қайта өрлеу дәуірінің мәдениетін сипаттадыңыздар. Гуманистік идеялардың орта ғасырлық мәдениеттің дамуына ықпалын анықтадыңыздар. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Балалар, бүгін біз сабақта ересектерге коронавирустық инфекцияның таралуын тоқтатуға көмектесу үшін не істей алатынымыз туралы сөйлесетін боламыз. Мектептегі гигиена мен мінез-құлық ережелерін талқылайық. Біз мектепте бетперде тағуымыз керек. Бетперде бізді вирустан қорғайды. Қолды сабынмен жиі жуу керек. Жуылмаған қолыңызбен бетіңізді, мұрныңызды және аузыңызды ұстамаңыз. Қол – вирустың адамнан адамға жұғуының кең таралған тәсілі. Сондықтан қолды сабынмен жиі жуу – COVID-19 вирусының таралуын болдырмаудың маңызды әдістерінің бірі. Ең аз дегенде 1 метр арақашықтық сақтау маңызды. Түшкіру немесе жетелу кезінде ауызды және мұрынды бүгілген шынтақпен немесе қағаз майлықпен жауып, кейін қағаз майлықты жабық жәшікке тастауыңыз керек. Бір қаламмен және қарандашпен қолдануға болмайды. Сізде сабаққа қажетті барлық керек жарақтардың жиынтығы болуы керек. Егер сіз біреуге сызғыш берсеңіз, оны қайтадан қолданар алдында антисептикпен өңдеп алу керек. Егер де сен ауырып қалғаныңды сезсең, міндетті түрде ата-анаңа айт және үйде қалуға тырыс. Өйткені сенің сыныптастарыңа жұқтыруың мүмкін. Өз хал-жағдайыңызды бақылаңыз. Егер сізде мұрынның ағуы, жөтел немесе қызу болса, ата-анаңызға міндетті түрде айтыңыз. Жарайсыңдар, балалар. Деніміз сау болу үшін әрқайсымыз осындай қарапайым, бірақ өте маңызды ережелерді сақтауымыз керек. Жетінші сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес телесабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, қазақ әдебиеті,
алгебра, геометрия, Қазақстан тарихы, география, дүниежүзі тарихы, физика, химия, биология, информатика, ағылшын тілі және орыс тілі мен әдебиеті пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгін біз сіздермен жаңа бөлімді бастаймыз. Бұл бөлім ұрпақ тәрбиесі деп аталады. Әдебиет қай кезеңде де ең алдымен тәрбие құралы. Әр заманда, әр дәуірде әдебиет арқылы халық өз ұрпағына тәрбие мен білім беріп отырған. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Мұхтар Шахановтың «Нарынқым зауалы» поэмасы. Бүгінгі сабақта сіз әдеби шығарма сюжетінің құрамдас бөліктерін талдайсыз. Оқушылар, алдымен ойтүрткі сұрақтарға ойланып көрейік. Мұхтар Шаханов кім? Қазақстан Республикасының халық жазушысы. Ақын Мұхтар Шаханов 1942 жылы 2 шілдеде қазіргі оңтүстік Қазақстан облысының Қасқасу ауылында дүниеге келген. Мұхтар Шахановтың алғашқы өлеңі 1959 жылы «Сырдария» деген атпен жарияланса, «Бақыт» атты тұңғыш өлеңдер жинағы 1966 жылы жарық көрген. Сондай-ақ ақынның «Тана көз», «Сихундария», «Күретамырды іздеу», «Сенім патшалығы», «Махабатты қорғау», «Нарынқым зауалы» поэмалары оқырмандардың сүйіспеншілігіне бөленген. Жазушының шығармалары бірнеше тілге аударылып, шетелдерде жарық көрген. Мұхтар Шаханов – ақын, Қазақстанның халық жазушысы. 20-дан астам шетелдік академияның, университеттің құрметті докторы, профессоры. Біріккен ұлттар ұйымының қоршаған орта бағдарламасы сыйлығының. Түрік Республикасының Түрік дүниесіне қызметі үшін халықаралық сыйлығының, Қырғыз Республикасы халықаралық руханият, Түрік дүниесі жазушылар бірлестігінің Шахрияр, Түркия, Әзірбайжан, солтүстік Кипр мемлекеттері тағайындаған түрік әлеміне сіңірген ерен еңбегі үшін атағының иегері. 2002 жылы Мұхтар Шахановқа «Жазагер жады космоформуласы» атты шығармасы үшін Альберт Эйнштейн атындағы алтын медалімен түркі тілдес халықтар арасындағы ең үздік әлем ақыны атағы берілді. Келесі сұраққа назар аударайық. «Нарынқым зауалы» кім туралы поэма? Мұхтар Шахановтың «Нарынқым зауалы» поэмасы қазақтың дауылпаз ақыны Махамбетке арналған поэзиялық шығарма. Махамбет Өтемісұлы туралы не білесіз? Махамбет Өтемісұлы қазақтың көрнекті ақыны, әйгілі жырауы, күйші композиторы. Отаршылдыққа қарсы Исатай Тайманов бастаған көтерілісті ұйымдастырушылардың бірі. Осы көтерілістің жалынды жыршысы. Махамбет шығармалары Бұқара өмірінің рухани поэтикалық шежіресі, шаруалар қозғалысының шынайы бейнесі. Ол жыраулық поэзияның көркемдік әлемін байытып, шығармаларында ұлт азаттық идеяларын көтерді. Елдікті сақтап қалуға шақырды. Оқушылар, енді келесі сұраққа назар аударайық. Махамбет Өтемісұлы тұсындағы қазақ қоғамының тарихи әлеуметтік жағдайы қандай еді? 1836-38 жылдары Бөкей хандығында аса ірі халық азаттық көтерілістердің бірі болып өтті. Бұл көтерілістің басты себебі жердің жетіспеушілігі еді. Халық көтерілісін елге белгілі беделді батырлар Исатай Тайманұлы мен Махамбет Өтемісұлы басқарды. Махамбет Өтемісұлы қазақ поэзиясындағы ғана емес, қазақ тағдырындағы аса көрнекті тұлға. Сондықтан ол туралы тебірене жыр жазбаған ақын кемде-кем. Мұхтар Шаханов «Нарынқым зауалы» поэмасында Махамбеттің күрескерлік айбынын, ақындық тереңдігін, азаматтық парасатын танытады. Оқушылар, олай болса, тапсырмалар орындайық.
Бұл тапсырмада үзінділерді бөлімдермен сәйкестендіріңіз. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, өз жауаптарыңызды дұрыс нұсқасымен салыстырып көріңіздер. Бірінші бөлімдегі үзіндіге назар аударайық. Жә, бұл түсім тегін емес. Мұна сойқан заманда, тіршілікпен қоштасар сәт жеттау деймін мағанда. Қоштасар сәт жеттау деймін, туған елім, еңселім, бостандыққа шақырып ем. Сенің заңғар ақылың ем, едім әрі өлшемің. Жан ашырың, жақының ем, және ғайсар, ақының ем мен сенің. Оқушылар, енді екінші бөлімдегі үзіндіге назар аударыңыздар. Қапсызда қармақ салып, Махамбетті алдап соғып, басым кесіп сиға тарттық сұлтанға. Ой, залымай, жүзі қара залымай, мұнша залым екеніңді қалай келгем танымай. Бұдан өткен зор қасірет болар ма? Оқушылар, шығарманың оқиға желісі бірінші бөлімде Махамбеттің монологы арқылы берілсе, екінші бөлімде әке мен баланың диалогы арқылы өрбейді. Оқушылар, енді келесі тапсырмаға назар аударайық. Бұл тапсырмада үзінділерді ретімен орналастырыңыз. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, өз жауаптарыңызды дұрыс нұсқасымен салыстырып көріңіздер. Бірінші үзіндіге назар аударайық. Зұлымдықтың жасырынып келетіні жаманақ. Иығымнан ұшқан басым, көкірегімнен домалап, бара жатты атамекен ақжайықты жағалап, жүрегімнен аққан қанға боялыпты баралап. Екінші үзіндіге назар аударайық. Топ бастадық төрт адам, Махамбеттің жақыны ықыласты үгіттеп, мақтап, қағып арқаға, қосып алдық ортаға. Бұл түгелдей мұналымның ақылы. Үшінші үзінді. Түсінбедім, арманда бенген ұлым. Ертең сені қойып жердің өтіне, ызал ұрпақ түкір еді бетіңе. Сол қорлықтан құтқарайын сен ұлым. Оқушылар, міне біз үзінділерді ретімен орналастырдық. Енді келесі тапсырманы орындайық. Бұл тапсырмада әр бөлімде қандай оқиға болғанын баяндаңыз. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, өз жауаптарыңызды ұсынылған нұсқамен салыстырып көріңіздер. Бірінші бөлім Махамбеттің соңғы монологы деп аталады. Бұл бөлімде Махамбеттің көрген түсін айтып, ақындық пен батырлықты дәріптеуі, ел болашағына зор сенім білдіруі берілген екен. Екінші бөлім әке үкімі деп аталады. Бұл бөлімде Махамбеттің мерт болуы, батырдың басы үшін қымбат сый алған жігіттің әкесіне келіп мақтануы, әке мен баланың диалогы және әке үкімі берілген екен. Оқушылар, қалай ойлайсыздар, шығарма неліктен Нарынқым зауалы деп аталады? Поэманы Нарынқым зауалы деп атау себебі ақын Нарынқым жазасын айтқысы келген. Зауал дегеніміз жаза деген мағына береді. Ал Нарынқымы Еділ мен Жайық өзендерінің арасында орналасқан елді мекен. Яғни, ақынға қиянат жасаған сатқынға Нарынқымы өз жазасын берді. Оқушылар, енді келесі тапсырмаға назар аударайық.
Бұл тапсырмада шығармадан әке үкімін анықтаңыз. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, өз жауаптарыңызды дұрыс нұсқасымен салыстырып көріңіздер. Шығармадағы әке үкімі. Мынау төбе саған соңғы шығаршың, болатынын ұғарсың. Сен әрине, құралайда көзге атқан, атқан оғын маздатқан, менің мерген екенімді ұмытпаған шығарсың, деді әкесі құлазып нар көңілі. Дір-дір етіп, ұмытқам жоқ, деді ұлы. Балам, үміт қызығымның өлшемі өзің едің. Қайғым болдың еңселі. Басына шық, кәне мына төбенің. Осы арада қалдырамын мен сені. Қараладың қасиетті мекенді, жараладың тұрмастай ғып әкенді. Мына жолмен өткен жұрттың аузынан, махамбеттің жырын тыңдап жатенді. Мүмкін, сонда ұғынарсың қатеңді. Кім аяққа басса заңын даланың, ұмытқаны қатал тарих сабағын. Кешір мені, таусылды бар амалым. Дала заңы, баба заңы қарағым, деп әкесі қолын алды садағын. Оқушылар, әке үкімінің танымдық, тәрбиелік мәні неде деп ойлайсыздар? Әке үкімінің танымдық тәрбиелік мәні ешкімге ешқашан қиянат жасамау, әділетті болу, сөз қадырын біліп, ақынын ардақтау. Шығарманың негізгі идеясы Махамбет Өтемісұлының күрескерлік айбынын, ұлттық болмысын, ақындық тереңдігін, азаматтық парасатын таныту, дәріптеу, насихаттау. Оқушылар, енді сабағымызды бекіту үшін келесі тапсырманы орындайық. Бұл тапсырмада шығарма сюжетінің құрамдас бөліктерін анықтаңыз. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, өз жауаптарыңызды ұсынылған нұсқамен салыстырып көріңіздер. Оқиғаның басталуы. Махамбеттің көрген түсін айтып, ақындық пен батырлықты дәріптеуі. Оқиғаның байланысуы, ақынның ел болашағына зор сенім білдіруі. Оқиғаның дамуы, әке мен баланың диалогы. Оқиғаның шиеленісуі, батырдың басы үшін қымбат сый алған жігіттің әкесіне келіп мақтануы. Оқиғаның шарықтау шегі әке үкімі. Оқиғаның шешімі ақынға қиянат жасаған жігіттің өз әкесінің қолынан қаза табуы. Міне, оқушылар, біз шығарманың сюжеттік құрамдас бөліктерін талдадық. Енді сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта сіз әдеби шығарма сюжетінің құрамдас бөліктерін талдадыңыз. Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар! Hello, dear students. Welcome to our English class. How are you doing? I'm quite sure you are doing very well. Let's start our lesson. Pay attention to the photos. What can you see? Can you guess the topic of our lesson? That's right. Today, we are going to start a new module.
And this module will be about healthy habits. Let's look at today's plan. In today's lesson, we will read a text for specific information, we will improve listening skills, and we will practice new vocabulary. First of all, look at these activities and complete the table under the headings Do's and Don'ts. Let's read them. Eat fruit and vegetables. Do a physical activity. Eat too much junk food. Get a good night's sleep. Play video games too often. The next row. Have a hobby. Surf the internet for too long. Eat late at night. Watch too much TV. Drink plenty of water. Take time and complete this task. Do's. Eat fruit and vegetables. Do a physical activity. Get a good night's sleep. Have a hobby. Drink plenty of water. Don'ts. Eat too much junk food. Play video games too often. Surf the internet for too long. Eat late at night. Watch too much TV. Let's continue. Dear boys and girls, today we are going to read a text. Firstly, look at the title of the text and this photo. Can you guess the content of the text? What do you think? What do you think the text is about? Have you found? Let's check the suggested answer. I think the text is about how much sleep teenagers need and the negative effects of not getting enough. Now, let's continue. Firstly, let's learn some new words and enlarge your vocabulary stock. Check their pronunciation and translation with me. Repeat after me. Snooze. Snooze. Кейінге қалдыру. Familiar. Familiar. Таныс. Solution. Solution. Шешім. Routine. Routine. Күнделікті тәртіп. Full. Full. Толы. Stomach. Stomach. Асқазан. Boost your performance. Boost your performance. Өнімділігіңізді арттыру. Suffer from. Suffer from. Зардап шегу. Lack. Lack. Жетіспеушілік. Sleep in. Sleep in. Ұйықтау. On average. On average. Орта есеппен. Catch up on something. Catch up on something. Бір нәрсені қуып жету. You have some time to copy down these words in your vocabulary copybooks. Have you done? Let's continue then. Now, dear students, listen to the text, follow, and be ready to do the tasks. Live the dream. Sleep more. You're having the best dream you've ever had. Suddenly, the alarm goes off. No! You reach out your arm and turn it off. You just want to snooze for 5 more minutes. Does this sound familiar? Well, you're not alone. Teenagers everywhere are trying to get just a little more sleep. So why is this? Well, to start with, on average, teenagers need to sleep an hour longer than adults. Also, teenagers usually feel sleepy later at night than adults and take longer to wake up in the morning.
And that's the reason why you always want to sleep in. But can tiredness really hurt you? Unfortunately, it can. If you don't get enough sleep, you find it harder to concentrate at school and might do worse in your exams. You're also more likely to get ill or suffer from stress. In addition, you will eat more unhealthy food to help you stay awake. Lack of sleep can affect everything. Luckily, there's a simple solution. Get more sleep and sleep better with a good evening routine. Firstly, you must eat dinner early so you don't go to bed on a full stomach. Then, about an hour before you go to bed, you should start doing something quiet and relaxing. Switch off your gadgets, as the bright light from your smartphone or tablet can wake your body up. Finally, go to bed and get up at the same time every day. This helps your body find the right time for bedtime. If you follow these tips to get more sleep, you will boost your performance at school while staying happy and healthy. Remember, there are no dreams without sleep. So if you want to follow your dreams, make sure you catch up on those Z's. Have you finished? Let's look at the next activity. Mark statements from 1 to 6 as true or false. Correct the false statements. Take time and complete this task. Have you completed? Let's check the answer key. Answer key. Number 1. Teenagers think they get enough sleep. It's false. They are trying to get a little more. Number 2. Teenagers have the same sleeping habits as adults. It's false. They feel sleepy later and take longer to wake up. Number 3. Sleep protects you from illnesses. That's true. Number 4. Sleeping less can improve your diet. It's false. It can harm your diet and you may eat more unhealthy. Number 5. Technology can stop you from sleeping. That's true. And last one, it's a good idea to keep the same bedtime. That's true. Let's continue our lesson. Now, dear students, let's answer these questions. Who is the article for? What is the author's purpose? To entertain, to inform, or to persuade? Have you found the answer? Let's check them with the suggested answer key. The article is for teenagers and it describes a teenager's experience and gives advice relevant to teenagers. Also, he is written to persuade them to change their routines to get enough sleep at night. Well done. Let's move further. Now, match the words to make phrases. Use the phrases to complete the sentence below. Take time and complete this task. Let's check the answer key. Number 1 is D. Share my problems. Number 2 is E, balanced diet. Number 3 is A, physical activity. Number 4 is C, boost your performance. And last one is B, suffer from stress. Let's check the sentences too. Number 1, when you have a balanced diet, you eat all the vitamins you need. Number 2, my doctor told me that I need to do more physical activity. Number 3. My family is great. I can always share my problems with them.
Number 4. Getting plenty of sleep is a great way to boost your performance at school. And last one, many young people suffer from stress when they are taking exams. Excellent job. Let's continue. Dear students, it's listening time. Listen to Neil talking about his lifestyle and answer the questions. Let's read the questions first of all. 1. How much sleep does Neil get every night? 2. What exercise does he do after school? 3. What does Neil eat? 4. Who gives him support when he is stressed? Take time and complete this task. To be honest, I think I have quite a healthy lifestyle. I get around 8 hours of sleep a night. Sometimes I feel a bit tired, so maybe I should try to get a bit more. I do several hours of exercise every week. I play basketball after school, and at weekends I sometimes go running. I have a healthy diet, and I like eating all types of food. Although I eat a couple of chocolate bars every week, I also eat plenty of fruit and vegetables. I sometimes feel stressed when I'm taking exams, but my family always give me plenty of support. I also have lots of friends to share my problems with. I have quite a healthy lifestyle, really. Have you finished? Let's look at the answer key. Number 1. He gets around 8 hours of sleep every night. Number 2. He plays basketball after school. Number 3. He eats plenty of fruit and vegetables and a couple of chocolate bars a week. Number 4. His family gives him support when he is stressed. Perfect job. Let's continue. Now, dear students, answer the next questions. Is your lifestyle healthy? What do you do? What don't you do? Let's look at the suggested answer. Then you will complete yours. I have a quite healthy lifestyle. I do plenty of exercise every week. I have dance lessons 3 times a week. I try to have a balanced diet most of the time, but I enjoy eating junk food with my friends once in a while. I don't get much sleep every night. On average, I get 6 hours of sleep, so sometimes feel sleepy in the morning. Excellent job! Dear students, it's time to finish our lesson. Let's look through the objectives of today's lesson. Today, we've read a text for specific information, we've improved listening skills, and we've practiced new vocabulary too. I was really glad to spend my time with you. See you next time. Goodbye. Сәлеметсіздер ме оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы шеңберге жүргізілген жанаманың қасиеттері. Бүгінгі сабақта сіз шеңберге жүргізілген жанама мен қиюшының анықтамасын білесіз және жанаманың қасиеттерін есеп шығаруда қолдануды үйренесіз. Сонымен жанама мен қиюшы. Жанама дегеніміз, егер түзу мен шеңбердің ортақ бір нүктесі болса, онда бұл түзуді біз жанама деп атаймыз. Ал егер түзу мен шеңбер қиылсатын болса, яғни олардың екі ортақ нүктесі бар болатын болса, онда бұл түзу қиюшы деп аталады. Теорема өткен сабақта дәлелдеп көрсеткен болатынбыз, ендеше есімізге түсірейік. Шеңберге жанама осы шеңбердің жанасу нүктесінде жүргізілген радиусына перпендикуляр болады.
Сүрекке мұқият назарымызды аударайық. Бізде шеңбер берілген, және осы шеңбердің радиусы болатын О аға АД жанама перпендикуляр болады. Келесі жанаманың қасиеті шеңберден тыш жатқан нүктеден осы шеңберге жүргізілген жанамалардың жанасу нүктесіне дейінгі кесінділері тең болады. Мінекей тағы да мұқият назарымызды аударайық. Шеңберден тыш жатқан Д нүктеден бізде ДА және ДБ жанамалар жүргізілген. Енді осы жанамалардың шеңбердегі дейінгі жанасу нүктесіне дейінгі кесінділері, яғни ДА мен ДБ өзара тең болады. Сонымен тапсырма орындайық. Шеңбердің А нүктесінен жүргізілген радиусқа тең хорда осы нүктеден шеңберге жүргізілген жанамамен қандай бұрыс жасайды? Мінекей балалар, бізге шеңбер берілген және шеңбердің бойында жататын А нүктесі берілген. Енді осы А нүктесінен біз радиусқа тең болатын хорда жүргіземіз және А нүктесінде жанасатын АЦ жанамасын жүргіземіз. Біз осы жанама мен АБ хордасының арасындағы бұрышты анықтауымыз керек. Есептің шартын жақсылап жазып алайық. Яғни бізде АБ бұл радиусқа тең хорда, САБ бұрышын табуымыз керек. Мінекей балалар, бізде ОА мен АБ өзара тең, яғни олар радиусқа тең. Енді біз О және Б нүктелерін қосайық. Бұл ОБ да бізде радиусқа тең болады. Олай болса, бізде ОАБ үш бұрышы тең қабырғалы үш бұрыш. Ал сіздер білесіздер, кез келген дұрыс үш бұрыштың, яғни тең қабырғалы үш бұрыштың ішкі бұрыштары 60 градустан болады. Олай болса, біз ОАБ бұрышының 60 градусқа тең екенін білдік. Және жанаманың қасиеті бойынша осы жанасу нүктесінде жүргізілген радиусқа перпендикуляр. Демек, бізде ОА мен АЦ перпендикуляр. Демек, ОАЦ бұрышы бізде 90 градусқа тең болады. Енді осыдан біз САБ бұрышын анықтай аламыз. Яғни, САБ бұрышын табу үшін 90 градустан 60 градусты азайтамыз. Сонда 30 градусқа тең болды. Яғни, бір нүктеден жүргізілген жанама мен сол нүктеден радиусқа тең хорда жүргізілсе, демек, осы хорда мен жанаманың арасындағы бұрыш 30 градусқа тең болады екен. Келесі тапсырма. Шеңбердің центрі О нүктесі. Шеңбердің Д нүктесі арқылы өтетін түзу шеңберге жанама емес. Демек, Д нүктесі арқылы өте, ол шеңберді қияды, яғни қиюшы. ОК осы түзуге перпендикуляр, және К нүктесі осы түзуде жатады. ДК тең КЕ болатындай етіп, ДК түзуінің бойынан Е нүктесі белгіленген. Е нүктесінің берілген шеңберде жататынын дәлелдеңіз. Балалар, бізге Е нүктесі мынау ДК мен КЕ тең болатындай етіп, Д түзуінің бойынан берілген. Бірақ осы Е нүктесінің шеңберде жататынын біз дәлелдеп көрсетуіміз керек. Мінекей есептің шартын біз берілген ықшамдап жазып алдық. Енді дәлелдейік. Сонымен дәлелдейік. Суретке мұқият назарымызды аударайық. Бізде ДК тең КЕ болатындай етіп, Е нүктесі Д түзуінің бойынан алынған. Енді біз осы Е түзуінің шеңберде жататынын дәлелдеуіміз керек. Ал енді мұқият қарайық, бізде ОК ДК-ға перпендикуляр. Теореманы есімізге түсірейік. Хорданы қақ бөлетін диаметр осы хордаға перпендикуляр болады. Ал енді осы теоремадан біз ДЕ-нің хорда екенін анықтаймыз. Ал хорданың анықтамасы бойынша бұл хорда дегеніміз шеңбердің кез келген екі нүктесін қосатын кесінді. Олай болса, Д түзуінің шеңбер ішіндегі бөлігі, яғни ДЕ, бізде хорда болып табылады. Егер ол хорда болса, онда Е нүктесі осы шеңберге тиісті болады. Келесі тапсырма. Сурет бойынша белгісізді табыңыз. Мінекей қарайық, балалар. Бірінші суретке
мұқият назарымызды аударайық. Бірінші суретте бізде шеңбер берілген, центрі О нүктесі болатын. Және осы шеңберден тыш жатқан Д нүктесінен осы шеңберге жанама, яғни Д А жанамасы мен Д Б жанамасы жүргізілген. О А бізде радиус, және Д нүктесі мен центрді қосып, осы Д Б-ның ұзындығын табу керек. Және бізде О Д А бұрышының 60 градусқа тең екені, және О Д кесіндісінің ұзындығы 6 сантиметрге тең екені берілген. Ал енді біз Д Б-ны қалай табамыз? Ал мұқият қарайық. Бізде жанаманың негізгі қасиеті сол жанасу нүктесінде жүргізілген радиусқа перпендикуляр. Олай болса, бізде О, А, Д үш бұрышы, тік бұрышты үш бұрыш болады. Яғни О, А, Д бұрышы 90 градусқа тең. Және осы тік бұрышты үш бұрыштың екінші, яғни О, Д, А бұрышы 60 градусқа тең. Олай болса, А, О, Д бұрышы 30 градусқа тең болады. Ал енді біз тік бұрышты үш бұрыштың қасиетін білеміз, яғни 30 градусқа қарсы жатқан катет гипотенузаның жартысына тең болады. Олай болса, бізде АД ОД-ның жартысына, яғни 3 сантиметрге тең. Және тағы да бізге ДБ-ны табу керек, ал жанаманың тағы бір қасиеті осы нүктеден жүргізілген жанамалардың жанасу нүктесіне дейінгі кесінділері тең болады. Демек, ДА мен ДБ өзара тең. Олай болса, ДБ-да бізде 3 сантиметрге тең болады. Келесі суретке назар аударайық. Мінекей, бұл суретте бізде шеңбер берілген, және осы шеңберден тыш жатқан Д нүктесінен жанамалар жүргізілген, яғни ДА, ДБ жанама. Д нүктесімен О центрді қосқан, және бұл ОД кесіндісі 16 сантиметрге тең. Және АОБ бұрышы 120 градусқа тең. Және біз өткен сабақта нүктенің геометриялық орны деген тақырыпта біз айтқан болатынбыз. Яғни осы бұрыштың ішінде жатқан бұрышты жанайтын шеңбердің центрі бұрыштың бисектрисасының бойында жатады. Және біз оны білеміз, яғни ОА, ОБ бізде радиустар, және олар өзара тең, және мынау жанамаға, яғни ДА-ға ОА перпендикуляр, ДБ-ға ОБ перпендикуляр болады. Олай болса, біз осы шеңбердің радиусын табуымыз керек. Ал енді мұқият қарайық, мінекей біз ОДА үшбұрышына қарайық. Бұл үшбұрыш бізде тік бұрышты үшбұрыш, гипотенузасы 16 сантиметрге тең, ал АОД бұрышы 60 градусқа тең болатынын анықтай аламыз, және ОАД бұрышы бізде 90 градусқа тең. Дәл осыдан біз ОДА бұрышының 30 градусқа тең екенін білеміз. Және тағы да осы 30 градусқа қарсы жатқан катет, яғни осы шеңбердің радиусы ОА гипотенузаның жартысына тең болады. Демек, осы шеңбердің радиусы 8 сантиметрге тең. Келесі тағы да сурет бойынша белгісізді табыңыз. Мінекей, балалар, біз берілген сурет арқылы есептің берілгенін анықтап, белгісізді тауып жатырмыз. Тағы да мұқият қарайық. Мінекей, бірінші суретте бізге не берілген? Шеңбер берілген, яғни центрі О нүктесі болатын, ОА радиус, және осы шеңберден тыш жатқан С нүктесінен бізге СА, СБ жанамалар жүргізілген. Және АБ бұл радиусқа тең хорда. Бізге С бұрышын, яғни АЦБ бұрышын табу керек. Ал мұқият қарайық, АЦБ бұрышын біз қалай табамыз? Әрине, ол үшін біз ОБ нүктелерін қосамыз. Бұл бізде радиус. Дағы да ОБА бұл бізде дұрыс үш бұрыш. Дұрыс үш бұрыштың ішкі бұрыштары 60 градусқа тең екенін білеміз. Ендеше, О, А мен А, С-ның перпендикуляр екенін білеміз. Олай болса, О, А, С бұрышы бізде 90 градусқа тең. Дәл осы жерден біз мынау А, С, Б үш бұрыштың Б, А, С бұрышының 30 градусқа тең екенін анықтай аламыз. Ал енді қарайық, мінекей А, С, Б үш бұрышы
Бізде тең бүйірлі үш бұрыш. Неге тең бүйірлі? Себебі С А мен С Б жанаманың қасиеті бойынша өзара тең болады. Олай болса, Б А С бұрыш мен А Б С бұрыштары тең, және олар 30 градустан. Ал енді үш бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы 180 градусқа тең екенін білеміз. Олай болса, 180 градустан 30 градусты 2 еселеп азайтатын болсақ, онда бізде С бұрышы анықталады. Яғни 180-нен 60-ты азайтамыз, сонда бізде А, С, Б бұрышы 120 градусқа тең болады. Ал балалар, екінші суретке қарайық. Бізде екінші суретте центрі О нүктесі болатын шеңбер берілген, және осы шеңберден тыс жатқан Д нүктесінен Д, А, Д, Б жанамалар жүргізілген. О, Д нүктелері қосылған, және осы ОД шеңбермен қиылысу нүктесінде С нүктесінде қақ бөлінеді. Яғни ОС тең СД-ға. Бізге АДБ бұрышын табу керек. Ал енді қарайық, бізде ОДА үш бұрышы бұл тік бұрышты үш бұрыш. Және тік бұрышты үш бұрыштың гипотенузасы ОА катетіне 2 есе үлкен. Ал олай болса, біз жаңағы тік бұрышты үш бұрыштың қасиетін пайдаланамыз, яғни 30 градусқа қарсы жатқан катет гипотенузаның жартысына тең болады. Олай болса, бізде ОДА бұрышы 30 градусқа тең болады. Тура сол секілді ОДБ бұрышы да 30 градусқа тең. Ал демек, бұдан АДБ бұрышының 60 градусқа тең екендігі шығады. Сонымен бүгін біз шеңберге жүргізілген жанаманың және қиюшының қасиеттеріне байланысты есеп шығаруды үйрендік. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы 19-шы ғасырдағы мәдениеттің дамуы. Бүгінгі сабақта салт дәстүрлер мен әдет ғұрыптардың құндылықтары мен маңыздылығын анықтайсыз. Сабақтың зерттеу сұрағы: неге 19-шы ғасыр қазақ халқының дәстүрі мен музыка өнерінің гүлденген дәуірі деп саналады? Оқушылар, ұлттық салт-дәстүрлер мен әдет ғұрыптар әрбір ұлт үшін өзіндік мәнге ие. Сондай-ақ қазақ халқы үшін әдет ғұрыптар мен салт-дәстүрлері отбасылық құндылықты сақтауда, қоғамдық қатынастарды дамытуда үлкен рөл атқарады. Қазақ халқының өзіндік қонақжайлылығы бар. Бұл әдет ежелден бері келе жатыр. Әрбір қазақтың үйіне келген қонақ міндетті түрде қонағасы беріп, және сол үйге түнеп кететін болған. Қонақжайлық қазақ халқына сіңген әдет құрып деп айтсақ болады. Ол қай рудан, қай жақтан келе жатқан қонақ болса да, құдайы қонақ деп сыйлайтын болған. Қазақтарға дәстүрлі қонақжайлық тән қасиет. Бұл қасиет көптеген ғасырлар бойы қалыптасып келе жатыр. Оқушылар, енді бейне көрініске назар аударыңыздар. Қазақ отбасына тән абзал қасиеттердің бірі ежелден бері келе жатқан қонақжайлылық. Қонақ болу үшін оның таныс болуы, діндес, теңдес болуы шарт емес. Әрбір жолаушы кез келген қазақ үйінде қонағасыны бөлінбеген еншім деп талап етуге еркі болған. Қонағасыны бөлінбеген енші деудің өзі қазақ арасына кең тарап, дәстүрге айналып қалыптасқан халық жоралғысы екенін көрсетеді. Бұл дәстүрдің шығу тегін аңыз алашқа апарып тірейді. Алаш қартайған кезінде қолындағы бар малды төртке бөліп, үш бөлікті үш баласына, ұлы, орта және кіші жүзге бөліп берген. Ал өзінде қалған төртінші бөлікті қонақ сыбағасы болсын деп, үшеуінің ортақ меншігіне қосыпты.
Сондықтан, аңыз бойынша әр жолаушыға қандай қазақ болсын тегін тамақ, жылы орын, тағы басқа қамқорлықтар жасап тұруға міндетті болса керек. Біздің халқымыздың пейілінің дархандығы, жат жақын деп айырмайтын қонақжайлық қасиеті мен озық дәстүрлері қай заманда да шетелдік саяхатшылар мен ғалымдарды таң қалдырып отырған. Бұл туралы жазба деректер де көп кездеседі. Байырғы қазақ қоғамында әкенің балаға қалдыратын мұрасының белгілі бір бөлігі қонаққа тиесілі енші деп бөлінеді екен. Мұндай жомарттық басқа халықтарда өте аз кездеседі. Қазақ сахарасындағы кез келген жолаушының кезіккен ауылдан тамақтанып, тынығып алуына, қонып жатуына, құдайы қонақ болуына ешқандай кедергі болмаған. Әрбір үй иесі оны мейлінше сән салтанатымен, дархан пейілімен қарсы алып, ақ бата ақ тілеумен шығарып салу өмірлік ұстаным деп есептелген. Қазақ халқында кең таралған қонақ кәде дәстүрінің орны айрықша. Әр үйде қонаққа арналған сый-сияпат алдын ала дайын тұратын. Бұл үрдіс қазіргі дейін сақталған. Қонақтың сыбағасы әрқашан дайын тұрады. Қонақ күту қазақтың заңына айналған. Егер қонаққа лайықты құрмет көрсетілмесе, халық биі үй иесіне айып салатын. Кейде тіпті жеті кесік түлеткен. Болмаса ат шапан айып бергізген. Жоғарыда айтқанымыздай, қонаққа деген мұндай құрметтің бірі ислам дінінде де жатыр. Оқушылар, сонымен бірге қазақ халқына үлкен адамдарды сыйлау қасиеті де тән. Ол қай рудан, қай елден болмасын, үлкен адамды қазақтар өте қатты сыйлаған. Үлкен қонағасы тойларда олар жоғарғы орынға отырғызып, бата сұралатын болған. Үлкен кісілердің қолынан, ақсақалдардың қолынан кіші інілері ет асап жейтін болған. Бұның өзі үлкен құрмет саналатын. Қазақ халқында аға отырғанда іні жоғарға отырмайтын болған. Міне, осындай қазақы қасиеттер әлі күнге дейін сақталып келе жатыр. Оқушылар, қазақ халқында бата беру үлкен өнеге саналады. Бата елге сыйлы үлкен кісілерден, ақсақалдардан, аузы дуалы адамдардан сұралатын болған. Олар өзінен кейінгі ұрпаққа амандық, саулық тілеп, елге бірлік тілейтін болған. Сонымен бірге бата беру алыс жолға шығарда үлкен бір істі бастарда да беріледі екен. Халқымыз үйіне келген қонақты құдайы қонақ, арнайы қонақ, кезбе қонақ деп бөледі. Құдайы қонақ алыс жолға шыққан, жолаушылап бара жатып, жол жөнекей түскен бір елдің сыйлы адамдары. Олар өздерін құдайы қонақпыз деп таныстырады. Ал арнайы қонақ шақырумен келген мейман. Кезбе қонақ ел аралап, ойын сауық құрып жүрген жандар. Немесе көрші ауылдардың бір-біріне қыдырып, қонақ болып келуі. Бірақ осы үш түрлі қонақтың қайғайсында күту, құрмет көрсету міндетті. Оқушылар, қазақтардың ұлттық болмысына тән көптеген қасиеттер бар. Солардың бірі отан сүйгіштік. Олар өз отанын ешқандай жағдайда да тастамаған. Бұл туралы өзге елде сұлтан болғанша, өз еліңде ұлтан бол деген мақалды да шығарған. Сонымен бірге олар әрбір ру, әрбір ел өздерінің ішкі заңдылықтарын орнатып отырған. Мысалы, бір рудан жоғарғы дәрежедегі адам болса, сол рудағы адамды ешқашан құл немесе төменгі дәрежедегі адам қылмайтын болған. Егер жат жерліктердің қолында қалып кеткен өз руластары болса, оларды міндет түрде тауып алып, асырап, өз шежірелеріне қосатын болған. Кейіннен ондай адамдарды адам қылып, өз алдарына үй салып, бөлек шығарады екен. Сонымен қатар, өз руластарымен қол ұстасуға да қатаң тыйым салынған. Қазақ халқы адамдарды құрмет тұтқан. Бұл еркін, далалық адамдардың негізгі қасиеттерінің бірі.
Соны мен бірге қазақ қалқында бата беру ісі де кен таралғандығын айтып өттік. Оқушылар, жеке бастың еркіндігі, шұрайлы жайлымдардың мол болуы, дәулетті адамдарды құрмет тұту, дала халқының байлыққа деген ұмтылысының қалыптастырған еді. Оқушылар, 19-шы ғасыр қазақ халқының дәстүрлі музыка өнерінің гүлденген дәуірі болып саналады. Бұл кезеңде қазақ халқының ауыр тағдырын, қазақ халқының қарапайым тұрмысын суреттеген өнер адамдары көп болды. Олардың шығармасынан сол кезеңдегі тарихи деректер, қазақ халқының тұрмысы анықталды. Атап айтар болсақ, ол кісілер Біржан Сал Қожағұлы, Жаяу Муса Байжанұлы, Ақан Сері Қорамсалы, Құрманғазы Сағырбайұлы, Дәулеткерей Шығайұлы, Тәттімбет Қазанғапұлы, Ықылас Дүкенұлы, Қазанғап Тілепбергенұлы, тағы басқа әнші композиторлер, күйшілер болды. Қазақтардың өзіндік қасиеттерінің көп екендігін, олардың шығармашылыққа жақын екендігін, және кез келген нәрсені тез үйреніп алатындығы туралы жазған зерттеушілер өте көп. Қазақ халық ауыз әдебиетінің зерттеушісі, фольклоршы Васильев қазақтар туралы былай деді. Қырғыздардың, қазақтардың ерекше қабілетке ие екендігіне еш күмән жоқ. Бұл халық бүгінгі күні өзінің бірегейлігін сақтап қалған. Халық шығармашылығының үлгілері, мақал-мәтелдер, ән-күй, ертегілер, жұмбақтар, тарихи әңгімелер, тағы басқа туындылар халықтың бай тарихының бар екенін айғақтап, болашақ дамуының кепілі болып табылады. Бостандыққа, еркіндікке ұмтылу, кішіпейілділік, білімге құмарлық қырғыздарға, қазақтарға тән қасиеттер деген еді. Оқушылар, енді тапсырмаларға көшейік. Бірінші тапсырма. Дәстүрлі қазақ қоғамында неліктен таптық және әлеуметтік қайшылықтар орын алған жоқ? Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, дұрыс жауапқа назар аударыңыздар. Жауап үлгісі. Ұлы дала, табиғат, көшпелі өмір салты, маңдайға жазылған соң, адамдар бірін-бірі жатсынбай, біріне-бірі арқа сүйеп өмір сүруі керек екендігін түсіне білген. Бұл қажеттілікті терең сезінген қазақ халқы адамның күні адаммен деген принципті тіршіліктеріне тірек еткен. Әлеуметтік қайшылықтар орын алмауына қазақ халқының тектілігі, ұлттық болмысы да әсер етті. Жауаптарыңыз осы нұсқада болды деген ойдамын. Екінші тапсырма. Қазақ халқының әдет құрып, салт дәстүріне байланысты ұғымдарды жалғастырыңыз. Қонақ жайлылық, бата беру, отан сүйгіштік. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, дұрыс жауапқа назар аударыңыздар. Жауабы. Қонақ жайлылық. Қазақтарда үйіне келген, кез келген адамға міндетті түрде тегін қонағасы беру. Оған жайлы төсек орын салып, қондырып жіберу әдет құрпы ежелден орын алды. Бата беру, кейде өреңмен, кейде көркем қарасөзбен айтылып, ауыз әдебиетінің бір жанры болып қалыптасқан. Үлкенге құрмет. Дәстүрлі қазақ қоғамында жас үлкен адамдарды құрметтеу рәсімі ежелден бар. Кіші іні жас үлкен ағаның рұқсатынсыз дастархан басына өтпей әдеп сақтаған. Жауаптарыңыз дұрыс деген ойдамын. Үшінші тапсырма. Қазақтардың ұлттық болмысы туралы ұғымдарды сәйкестендіріңіз.
жауапты жазып болсаңыздар, дұрыс нұсқаға назар аударыңыздар. Жауабы: отан сүйгіштік. Олар қандай жағдай болса да, ата қонысын тастамауға тырысты. Әдет заңы: өз руластарының қол ұстасуына тыйым салынды. Оқушылар, бүгінгі сабағымызды қорытындылайтын болсақ, бүгін біз салт-дәстүрлер мен әдет ғұрыптардың құндылықтары мен маңыздылығын анықтадық. Қазақ халқының өзіндік бірегей әдет ғұрпы мен салт-дәстүрінің құндылығының жоғары екендігін бағаладық. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі тақырыбымыз табиғи ресурстардың жіктелуі. Бүгінгі сабақта табиғи ресурстарды жіктеуді үйренеміз. Мақсатқа жету үшін табиғат ресурстары дегеніміз не? Табиғат ресурстарының пайдалануды бойынша жіктелуі, табиғат ресурстардың генезисі бойынша жіктелуі, табиғат ресурстардың экологиялық жіктелуі, табиғат ресурстардың шаруашылықта пайдалану бойынша жіктелуі сұрақтарына жауап береміз. Кез келген мемлекетте табиғи байлықтарын табиғат ресурстары деп атаймыз. Яғни, өнеркәсіпте пайдаланатын, күнделікті өмірімізде пайдаланатын табиғи жағдайлардың бір бөлігі табиғат ресурстары деп аталады. Енді, балалар, табиғат ресурстарының пайдалану бойынша жіктеп көрейік. Табиғат ресурстары экологиялық жағдайына қарай, пайда болуына, генезисіне қарай, пайдалануына қарай, шаруашылықта пайдалануына қарай жіктеледі. Ресурстар пайда болуына қарай атмосфералық ресурстар, биосфералық ресурстар, гидросфералық ресурстар, литосфералық ресурстар болып бөлінеді. Литосфералық ресурстар: минералдық пайдалы қазбалар жатады, жер табиғат ресурстары жатады. Яғни, тау, жазық, шабындық жерлер, рекреациялық ресурстар, яғни демалатын орындар жатады. Гидросфералық ресурстар: дүниежүзілік мұхит жатады, яғни теңіз, бұға, шығанақ, құрлық сулар жатады. Өзен, көл, жер асты сулары, батпақ, тау мұздықтары. Атмосфералық ресурстар: климаттық құбылыстар жатады. Жел, жылу, мөлшері ылғалдылық, жарық, жауын шашын, бұлттылық жатады. Енді, балалар, биосфералық ресурстар: жануарлар мен өсімдіктер жатады, және адам табиғаттың бір бөлігі болғандықтан биосфералық ресурстарға адамдыра жатқызамыз. Енді, балалар, табиғат ресурстарының пайдалану бойынша жіктеп көрейік. Еңбек құралдары, шикізат және материалдар, қуат көздері, тұтыну заттары, демалыс орындары, рекреациялық ресурстар. Енді пайдалану бойынша ресурстарды тарқатайық. Еңбек құралдары: адам бір заттан екінші зат жасау үшін қолданылатын заттардың барлығы жатады. Яғни, жер, су жолдары, суаруға арналған су. Қуат көздеріне: электр немесе жылу энергиясын алатын денелер. Яғни, оларға пайдалы жанғыш қазбалар қоры, гидроэнергия, геотермалдық энергия, атомдық отын жатады. Шикізат және материалдар: адам өзгертетін және басқа өнімдер алатын заттар. Яғни, техникалық қажет үшін қолданатын су, ағаш, минералдар жатады. Тұтыну заттары: күнделікті өмірде адам өзінің қажеттілігі бойынша пайдаланатын заттар. Оларға ауыз су, пайдалы балшық, минералды су, жабайы өсімдіктер, саңырауқұлақтар жатады. Демалыс және емдеу орталықтары: оған рекреациялық ресурстар жатады.
Ал енді балалар табиғат ресурстарын экологиялық жіктелуіне келейік. Табиғат ресурстары сарқылатын табиғат ресурстары және сарқылмайтын табиғат ресурстары деп екке бөлінеді. Сарқылмайтын табиғат ресурстары ол болашақта сарқылуға ұшырамайтын табиғат ресурстары. Оған күн энергиясы, жылу энергиясы, жарық энергиясы, жел энергиясы жатады. Сонымен қатар дүниежүзілік мұхит энергиясы, аққан су энергиясы, фотосинтез энергиясы және геотермиялық энергия жатады. Сарқылатын табиғат ресурстары, қалпына келмейтін табиғат ресурстары, қалпына келетін табиғат ресурстары, біршама қалпына келетін табиғат ресурстары деп үшке бөлінеді. Қалпына келмейтін табиғат ресурстары қысқа мерзімде қалпына келмейтін табиғат ресурстары жатады. Оларға мұнай, газ, көмір, ядролық отын, құрамында металы бар рудалар, құрамында металы жоқ руда шикізаттар, рудалық емес материалдар жатады. Біршама қалпына келетін табиғат ресурстарына су ресурстары, атмосфералық ауа жатады. Қалпына келетін табиғат ресурстарына орман, топырақ, табиғи өсімдік әлемі, атмосфера, оттегі жатады. Табиғат ресурстарды шаруашылықта пайдалану үшін жіктейміз. Ол үшке бөлінеді. Бірінші энергетикалық, энергия өндіретін, оған жанғыш пайдалы қазбалар, биоэнергия көздері, ядролық энергия көздері жатады. Екінші энергетикалық емес, әртүрлі өнеркәсіп салаларында алатын, өнеркәсіпте өндірілетін пайдалы қазбалар, яғни су, орман ресурстары, биологиялық ресурстар жатады. Ауыл шаруашылық өндірісінің ресурстары агроклимат. Яғни агроклиматқа жылу мен ылғал қоры, ауыл шаруашылық дақылдардың даму сатылары, күздік дақылдардың қысқы жайы, үсікке шалдығы ықтималдығы жататын болса, сонымен қатар ауыл шаруашылық өндірісінің ресурстарына жерді пайдалану, өсімдік биологиялық ресурстар жатады. Біз ең ғажайып және ерекше әлемде өмір сүрудеміз. Жер ғарыш кеңістігіндегі бізге белгілі тіршілік көзі бар жалғыз ғаламшар. Оның биосферасы өз тұрғындарын өмір сүруге қажетті игіліктермен қамтамасыз етіп келеді. Жер бетінде жануарлардың 1,500,000 астам түрі бар. Осындай баға жетпес қазынаға қолы жеткен эволюциялық тіршілік иелерінің ішіндегі ең ақылдысы болып табылатын адамзат баласы өз мекенін қаншалықты қадірлейді. Ғасырлар бойы адамдар өз қажеттіліктерін өтеу жолында табиғатқа немқұрайлы қарап, орны толмас зиян тигізіп жатқанын сезінбеуде. Жердің табиғи ресурстары – жер, су, ауа, ормандар мен минералдар – біздің планетамыздың негізі болып табылады. Адам осы планетада өз қажетінен де артылатын артық ресурсты пайдаланушы жаратылыс иесі. Табиғатқа деген аш көз, жауапкершіліксіз көзқарас орны толмас экологиялық зардаптарға соқтырады. Мәселен, адам үшін аса маңызды тұщы суды алып қарайық. Өнеркәсіптік мақсаттар үшін суды шамадан тыс тұтыну мен әр адамның жауапсыз көзқарасы апатты жағдайларға соқтыруы мүмкін. Соңғы 40 жыл ішінде жердегі тұщы су қорының көлемі әр адам басына шаққанда 60%-ға кеміген. Алдағы 25 жылда бұл көлем 2 есеге азаюы мүмкін. Егер осы жылдар аралығында осы қалыпта кете берсек, 2100 жылға қарай жер бетінде таза тұщы судың бір тамшысы да қалмайды. Аталған жағдайдың ушығуын электр энергия беретін пайдалы қазбалардың азаюымен ауаның ластанып, ормандағы ағаштардың жаппай кесілуі, өсімдіктер мен жануарлардың кей түрінің тұташ жойылуынан байқауға болады. Біздің бірінші кезектегі міндетіміз экология мәселесіне жанашырлық танытатын саналы қоғамды қалыптастыру. Әрбір адамның табиғат пен оның ресурстарын қолдануға саналы түрде жауапкершілікпен қарауы, оны сақтаумен қатар тарихи қалыптасуға да әсер етуі мүмкін. Күнделікті тіршілікте бірнеше қарапайым ережелерді басшылыққа алу және өз жақындарыңызды да осы бағытқа салу арқылы жер планетасын сақтап қалуға аз да болса маңызды үлес қоса аласыз. Электр қуатын үнемдеңіз. Суды қорғауға тырысыңыз. Қоршаған ортаны ластамаңыз. Қоқыс қалдықтарды қайта өңдеуге тапсырыңыз. Сауданы ақылмен жасаңыз. Қаланы көгалдандыруға атсалысыңыз. Жердің ресурстарының арқасында бізде өмір сүруге қолайлы орта бар. Ол бізге үй, азық-түлік сыйлап, мәдени жетілу мен өркендеуге мүмкіндік береді. Біздің өткеніміз бен бүгінімізді қалыптастырды.
ал біз өзімізден кейінгі ұрпақтың болашағын қамтамасыз ете аламыз ба? Осыған жер бетіндегі ең саналы жаратылыс иесінің ақылы жете ме? Ол біздің әрбірімізге байланысты. Балалар, енді бүгінгі тақырыпқа байланысты тапсырма орындайық. Бірінші тапсырма – табиғат ресурстарын экологиялық жағынан жіктеп, кестеге орналастырыңыз. Орман, көмір, жел энергиясы, маргениц, атмосферадағы оттегі, күн энергиясы. Яғни, балалар, сарқылмайтын, сарқылатын табиғат ресурстарын мына жерге бөліп жазамыз. Сарқылмайтын, сарқылатын екке бөлінеді, қалпына келетін, қалпына келмейтін. Ал, орындаймыз. Балалар орындап болсақ, тапсырманы тексерейік. Сонымен сіздерге берілген тапсырма сарқылмайтын табиғат ресурсына не жатады? Жел энергиясы, күн энергиясы. Яғни сарқылмайтын табиғат ресурстары келешекте сарқылып қалмайтын ресурстар болып есептеледі. Сарқылатын табиғат ресурстары балалар айтып кетті, қалпына келетін табиғат ресурстары, қалпына келмейтін табиғат ресурстары. Оған қалпына келетінге орман, атмосфералық ауа жататын болса, қалпына келмейтін табиғат ресурстарына көмір, маргениц жатады. Жарайсыздар балалар, енді екінші тапсырманы орындайық. Мына ресурстарды жіктеңіз. Сіздерге табиғи ресурстардан мұнай мен ағаш беріліп тұр. Пайдалануына қарай, пайда болуына, генезисіне қарай, экологиялығын жіктеу бойынша, шаруашылықта пайдалану мүмкіндігі бойынша мұнай мен ағашты жіктейміз. Балалар орындап болсақ, тапсырмамызды тексерейік. Жауабы, сіздерге берілген мұнай мен ағаш болатын. Пайдалануына қарай мұнай қуат көзіне жатады, ағаш шикізат және материалдарға жатады. Генезисі бойынша, пайда болуы бойынша мұнай литосфералық ресурстарға жатса, ағаш биосфералық ресурстарға жатады. Экологиялық бойынша мұнай сарқылатын қалпына келмейтінге жататын болса, ағаш сарқылатын қалпына келетінге жатады. Шаруашылықта пайдалану мүмкіндігі бойынша мұнай энергетикалық ресурс болатын болса, ағаш энергетикалық емес ресурс болып табылады екен. Дұрыс па, балалар? Балалар, біз бүгінгі сабағымызда табиғат ресурстар дегеніміз не? Табиғат ресурстары шығуына қарай, пайдалануына қарай, шаруашылықта пайдалануына қарай және экологиялық жағдайына қалай жіктелетінін өттік, тапсырмаларда көрдік. Табиғат ресурстары табиғаттан алынатындықтан, адам күнделікті өмірде, өнеркәсіпте пайдаланғандықтан адамның өмірінде алатын орны зор. Енді сонымен қатар біз сарқылатын табиғат ресурстары бар екенін, сарқылмайтын табиғат ресурстары бар екенін де таныстық. Барлық табиғат ресурстары қалай жіктеледі, қандай түрлері бар, біз жіктеуді үйрендік. Енді сабағымызды қорытындылай келе, бүгінгі сабақта табиғат ресурстары дегеніміз не, олардың түрлерін жіктеуді үйрендік. Бүгінгі сабағымыз аяқталды, сау болыңыздар. Сегізінші сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес телесабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі,
қазақ әдебиеті, алгебра, геометрия, Қазақстан тарихы, география, дүниежүзі тарихы, физика, химия, биология, информатика, ағылшын тілі және орыс тілі мен әдебиеті пәндері бойынша білім алады. Hello students, how are you doing? Hope you are doing well. So, let's start. Today, we'll start the new module. Can you guess what we are going to talk about? You are right. We are going to talk about food and drinks. And the topic of our lesson today is festive food calendar. In this lesson, we are going to talk about food and drinks, learn new vocabulary, listen and read for gist. Don't forget to take your notebook, a pen or a pencil to make notes. First, look at the pictures, listen and read. Fresh fruit. Chocolate cake. Yogurt. Roast chicken with potatoes and carrots. Cereal with milk. Orange juice. Burger. Pizza. Grilled fish and rice. Salad. Milkshake. Look at the pictures again. Which of the food, drinks in the pictures would you eat or drink for breakfast, lunch, dinner, a snack? You can answer this way. I'd eat salad for lunch. I'd drink orange juice for breakfast. Look at the pictures again. Which of the food, drinks, do you like eating or drinking and why? For example, I like eating fresh fruit because it is healthy. I like drinking milkshakes because they are tasty. And what about you? Now, students, let's get acquainted with the new vocabulary and let's see what these words mean. I will read and you please listen and repeat. Ash is the soft gray or black powder that is left after a substance, especially tobacco, coal, or wood, has burnt. Bonfire is a large fire that is made outside to burn unwanted things or for pleasure. Main course is the largest or most important part of a meal in which there are different parts served separately. Oatmeal is a thick, soft food made from oats boiled in milk or water, eaten hot for breakfast. Sticky. Made of or covered with a substance that stays attached to any surface it touches. Stuffed, filled with something. Last, to continue in time. I hope you have made notes and you will keep them in your minds. Now, students, you will watch a short video related to our new topic. Make notes if you need to, because later we will do an exercise based on the video. Festive food calendar. No matter what time of the year, food and festivals go hand in hand.
On the 25th of January, Scotland honours its most famous poet, Robert Burns. Scottish people eat a special dinner, in which the main course is haggis. The Scottish celebrate Hogmanay on the 31st of December. On this day, they eat traditional Scottish food, such as shortbread and Dundee cake. May is the month when the people of Teramo, Italy, celebrate Sagra del Virtù. They prepare minestrone, a kind of thick soup made with fresh spring vegetables. In Finland and Sweden, people celebrate Midsummer on the Saturday between the 20th and 26th of June. They eat smoked pickled fish with boiled potatoes and then strawberries with cream for dessert. Independence Day is a huge feast in the United States, and it takes place on the 4th of July. There are firework displays, and people enjoy barbecues and picnics. The Notting Hill Carnival is a huge street festival that takes place in London at the end of August every year. There are many stalls selling jerk chicken, a tasty Caribbean dish. Bonfire Night, also called Guy Fawkes Night, is on the 5th of November. People eat potatoes baked in the ashes of the fire, cinder toffee, and a sticky cake called parkin. You have watched a wonderful video. Now I'd like to check how well you have understood it. Match the statements from 1 to 7 with the correct festive food from A to G. I will give you some time and then we will check. I see you have finished. Now let's check. The Scottish eat it when they honor Robert Burns. 1C, you are right, haggis. Number 2, they eat to celebrate Hogmanay. The right answer is F, Dundee cake. Number 3, they eat it when they celebrate Sagra del Virtù. 3A, minestrone. Number 4, they eat to celebrate Midsummer in Finland. The right answer is B, smoked fish. You are right. Number 5, Americans have them on Independence Day. 5G, barbecues. Number 6, they eat it at the Notting Hill Carnival. The right answer is D, jerk chicken. Number 7, people eat it on Guy Fawkes Night. 7E, parking. Well done, students. Next activity, complete the collocations. Use thick, fireworks, dinner, vegetables, street, colorful. I will give you some time. I see you have finished. Now let's check. Number 1, special dinner. Number 2, thick soup. Number 3, fresh vegetables. Number 4, fireworks display. Number 5, street festival. And number 6,
colorful parade. Now, students, use these completed phrases to make sentences based on the video. For example, minestrone is a type of thick soup. It is made with fresh vegetables. On Independence Day, there are fireworks display across America. Next activity, complete the sentences. Use early hours, stuffed, ashes, main course, population. I will give you some time and then we will check. Now, let's check. Number one. The head chicken wins as a starter and roast lamb as the main course. Number two. They danced and had fun till the early hours. Number three. This festival was started by the Irish population in this city. Number four. The turkey is stuffed with herbs and spices. Number five. They baked some potatoes in the ashes of the fire. You're right. At last, students, your turn. Prepare a calendar for festival in your country. Use our new vocabulary and the video we have watched as an example. For example, at Orthodox Easter in March or April, people eat boiled eggs in bright colors and round sweet bread called kulich. At the Almaty Apple Festival in September, people eat all kinds of apple dishes. Try to prepare a calendar for festival in your country. This task was the last task for today. Now, students, check your progress. Try to say or write what you can do. For example, I can talk about foods and drinks. I know how to describe festivals. Or I understand how to prepare a calendar for festival. That's all for today. See you next lesson. I hope you have understood well all the material we have learned. Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы жазықтықтағы тік бұрышты координаттар жүйесі. Бүгінгі сабақта жазықтықта координаттармен берілген екі нүктенің ара қашықтығын есептеуді үйренесіз. Балар, алдымен координаттық түзу дегеніміз не? Тік бұрышты координаттар жүйесі дегеніміз не? Қайталап еске түсіріп алайық, сіздер оны 6-шы сыныптан бері білесіздер. О нүктесі және оң бағытын көрсететін О екесінсі таңдап алынған түзу, координаттық түзу, немесе координаттық ось деп аталады. Мына жерде О нүктесі координаттар басы деп аталады. ОЕ жаңағы біздің таңдап алған кесіндіміз бірлік кесінді болады. Ары қарай, егер координаттық түзудің бойынан А1 және А2 нүктелерін алатын болсақ, әуелі осы А1 нүктесінің координаты дегеніміз не? Осы А1 нүктесінен О координаттар басына дейінгі X қашықтықты айтады. Егер нүкте оң
жарты осте болса, ол плюс таңбасымен алынады. Егер нүкте терс жарты осте болса, онда ол минус таңбасымен алынады. Онда А1 нүктесінің координаты x 1-ге тең болсын, А2 нүктесінің координатысы x 2-ге тең болсын. Онда бұл екі нүктенің ара қашықтығы келесі формуламен есептеледі. Яғни, олардың координаттарының айырмасының модуліне тең. Ары қарай, тік бұрышты координаттар жүйесі. Ортақ координаттық бастары бар, бірлік кесінділері тең болатын, өзара перпендикуляр координаттық түзулер тік бұрышты координаттар жүйесін құрайды. Бұл жердегі О нүктесі координаттар басы, OX осі абсциссалар осі, OY осі ординаталар осі деп аталады. Енді осындай тік бұрышты координаттар жүйесімен берілген жазықтық координаттық жазықтық деп аталады. Сонымен бірге тік бұрышты координаттар жүйесін кейде декарттық координаттар жүйесі деп айтады, немесе декарттық координаттар деп аталады. Өйткені тік бұрышты координаттар жүйесін енгізген француз математика Рене Декарт. Сол кісінің құрметінде солай айтады екен. Енді координаталық жазықтықта А нүктесін қарастырайық. Бұл А нүктесінен абсциссалар осіне перпендикуляр жүргізетін болсақ, оның осы сол абсциссалар осімен қиылысу нүктесін АХ деп белгілейік. Енді бұл АХ нүктесінің ОХ осіндегі координаты А нүктесінің абсциссасы болады. Тура сол сияқты А нүктесінен ординаталар осінен перпендикуляр жүргізейік. Оның қиылысу нүктесін АY деп белгілейтін болсақ, АY нүктесінің ОY осіндегі координаты А нүктесінің ординатасы болады екен. Енді координаттық жазықтықтағы нүктелердің координаттарын табуды қарастырайық. А нүктесінің координатын қалай табамыз? Мына жерде тік бұрышты координаттар жүйесінің мынау бірлік кесіндісі көрсетілген. Онда А нүктесін координатын табу үшін біз не істейтін едік? Абсциссалар осіне перпендикуляр жүргіземіз. Оның қиылысу нүктесі қай санды кескіндейді? Ол оның абсциссасы болады. Онда А нүктесінің абсциссасы 2-ге тең. Ординатасын табу үшін ординатына перпендикуляр жүргіземіз. Онда қиылысу нүктесінің координаты 3-ке тең болып тұр. Демек А нүктесінің ординаты 3-ке тең. Келесі Б нүктесінің координаттарын тура солай анықтаймыз. Оның абсциссасы минус 3-ке тең, ординаты 4-ке тең болады екен. Ары қарай С нүктесінің координаттарын анықтайық. Абсцисса осіне перпендикуляр жүргіземіз. Яғни оның абсциссасы минус 2-ке тең, ординаты минус 3-ке тең. Келесі нүкте Д нүктесі, оның абсциссасы бізде 4-ке тең, ординаты минус 2-ге тең болады екен. Ары қарай координаттық ширектерді қайталайық. Бірінші ширекте, координаталық жазықтықтың бірінші ширегінде орналасқан нүктелердің абсциссасы да, ординатасы да оң болады. Екінші ширекте абсциссасы теріс, ординатасы оң болады. Ал үшінші ширекте орналасқан нүктелердің абсциссасы да, ординатасы да теріс болады. Төртінші ширекте абсциссалары оң болады, ординаттары теріс болады. Енді аралықта орналасқан, мысалға, OX осінің бойында орналасқан нүктелердің ординаталары 0-ге тең болады. OY осінің бойында орналасқан нүктелердің абсциссасы 0-ге тең болады. Енді екі нүктенің ара қашықтығын қалай есептейміз? Координаттармен берілген екі нүктені қарастырайық. А және Б нүктесі. А нүктесінің координаттары X1, Y1. Б нүктесінің координаттары x2-де y2. Яғни мен бұлай айтқанда оның абсциссасы x2, ординатасы y2 екенін түсініп тұрсыздар. Енді бұл екі нүктенің ара қашықтығы дегеніміз, яғни бұл AB кесіндісінің ұзындығы екен. Оны келесі формуламен есептейміз. Мына жердегі x1 мен x2, y1 А нүктесінің координаттары, x2 мен y2 Б нүктесінің координаттары. Енді тапсырмалар орындайық. Абсцисса осіне параллель түзудің бойынан екі нүкте алынған. Бір нүктенің ординатасы 3-ке тең, екінші нүктенің ординатасы неге тең? Яғни абсцисса осіне параллель түзу жүргізейік. Бұл түзудің бойынан кез келген екі нүктені аламыз. Оның біреуінің ординатасы 3-ке тең дейді. Яғни А нүктесінің ординатасы 3-ке тең болсын, онда Б нүктесінің ординатасын бізге табу керек.
Ол үшін А нүктесінің ординатысы үшке тең дегеніміз нені білдіреді? Демек, біз А нүктесінен О егір көсіне перпендикуляр жүргізсек, ол перпендикулярдың табаны нүктесі үш санын кескінтейтін нүкте. Ал енді Б нүктесінен тура солай О егір көсіне перпендикуляр жүргізсек, оның да ординатысы үшке тең болады. Өйткені А мен Б бір түзудің бойында жатыр, ол түзу OX осіне параллель. Келесі тапсырма. Абсциса осіне перпендикуляр түзудің бойынан 2 нүкте алынған, бір нүктенің абсциссасы 4-ке тең, екінші нүктенің абсциссасы неге тең? Мынау OX осіне перпендикуляр түзу жүргіземіз. Енді бойынан 2 нүктені аламыз кезілген. Осы жолы 2 нүкте әр түрлі шеректе жатсын. Енді А нүктесінің бізде абсциссасы белгілі болсын, ол 4-ке тең. Онда Б нүктесінің абсциссасын табу керек. А нүктесінің абсциссасы 4-ке дегеніміз, А нүктесінен абсцисса осіне перпендикуляр жүрсек, оның қиылысу нүктесі кескіндейтін сан бізде 4-ке деген сөз. Онда Б нүктесінен перпендикуляр жүрсек, ол перпендикулярдың табанына мынау нүктені кескіндейтін сан да 4-ке тең болады. Демек, Б нүктесінің абсциссасы да 4-ке тең. Келесі тапсырма. Координаттары 2-де 3-ке тең А нүктесінен абсцисса осіне перпендикуляр түсірілген. Перпендикуляр табанының координатын табыңыз. Яғни бізде координаттық жазықта А нүктесі берілген, оның координаттары 2-де 3-ке тең. Осыдан абсцисса осіне перпендикуляр жүргізсек, перпендикулярдың табанының координаттарын табу керек. Енді А нүктесінің абсциссасы 2-ге тең болса, одан перпендикуляр түсіретін болсақ, оның табаны болатын нүктенің абсциссасы да 2-ге тең болады. Ал ол нүкте OX осінің бойында жатқандықтан ординатысы 0-ге тең болады. Демек, перпендикулярдың табанының координаттары 2-де 0-ге тең. Келесі тапсырма. Тік бұрышты үш бұрыштың коэффициенттері OX және OY көстерінде жатыр. Және олардың ұзындықтары сәйкесінше А-ға және Б-ға тең. Егер үшбұрыш бірінші шеректе жатса, оның төбелерінің координаттары қандай болады дейді. Әуелі сызбасын салып алайық. Тік бұрышты О, А, Б үшбұрышы берілген. Оның ОА катеті OX осінің бойында жатыр берілгені бойынша. ОБ катеті OY осінің бойында жатыр. Және ОА қабырғасының ұзындығы А-ға тең. ОБ Б-ға тең. Бізге осы тік бұрышты үш бұрыштың төбелерінің координаттарын табу керек. Енді А төбесіне қарайық. А төбесі бізде OX осінің бойында жатыр, демек ординатысы 0-ге тең. Ал абсциссасы неге тең? ОА-ның ұзындығы бізде А-ға тең болады, демек бұл А нүктесінің координаты А-да 0-ге тең. Б нүктесінің координаты. Б нүктесі OY осінің бойында жатқандықтан оның абсциссасы 0-ге тең, ординатасы Б-ға тең болады. Ал О нүктесінің координатын сіздер білесіздер, ол 0-де 0-ге тең. Келесі тапсырма. Координаттар 1-де 2 болатын А және минус 1-де 1 болатын Б нүктелерінің арақашықтығын табыңыз. Біз жаңа ғана 2 нүктенің арақашықтығын табатын формуланы қарастырған болатынбыз. Жазып алайық. Онда осы А және Б нүктелерінің арақашықтығын есептейік. На жердегі x1 де y1 ол А нүктесінің координаттары, x2 мен y2 Б нүктесінің координаттары. Енді формулаға орнын қоямыз, және есептеулер жүргізетін болсақ, А және Б нүктелерінің ара қашықтығы түбір астында 5-ге тең. Келесі тапсырма. А нүктесінің координаттары 0-де 1, Б нүктесінің координаттары 1-де минус 4, С нүктесінің координаттары 5-де 2 деп алып, А, Б, С үшбұрышының тең бүйірлі екенін дәлелдеңіз дейді. Біз қалай дәлелдейміз? Ол үшін есімізге түсірейік, қандай үшбұрыш тең бүйірлі деп аталатын еді. Егер үшбұрыштың екі қабырғасы тең болса, онда ондай үшбұрыш тең бүйірлі үшбұрыш деп аталады. Демек, бізге осы үшбұрыштың қабырғаларының ұзындықтарын табу керек. Ал төбелерінің координаттары белгілі, онда екі нүктенің ара қашықтығын табу формуласын қолданып, қабырғаларының ұзындықтарын табуға болады. Бірінші, А қабырғасының ұзындығын табайық. Мына жерде бізде
x1, y1 а нүктесінің координаттары, x2, y2 б нүктесінің координаттары. Сәйкесінше қоямыз орнына, есептейтін болсақ, AB қабырғасының ұзындығы түбір астында 26-ға тең екен. Келесі қабырғасы бізде BC. Б нүктесінің координаттары x1, y1, С нүктесінің координаттары x2, y2 орнына қойып есептейміз. Сонда BC қабырғасының ұзындығы түбір астында 52-ге тең екен. Енді үшінші қабырғасы бізде AC болады. AC қабырғасының ұзындығын есептейміз, формуланы қолданамыз. Мына жердегі А нүктесінің координаттары бізде x1, y1, С нүктесінің координаттары x2, y2. Тура осылай сәйкесінше орындарына қоямыз. Есептеулер жүргізетін болсақ, AC қабырғасының ұзындығы түбір астында 26-ға тең болды. Енді қарайтын болсақ, бізде осы үшбұрыштың екі қабырғасының тең екенін көріп тұрмыз. AB және AC қабырғалары тең, демек берілген ABC үшбұрышы тең берілу үшбұрыш. Балалар, бүгін сабақта біз координаттарымен берген екі нүктенің ара қашықтығын есептеуді үйрендік. Сабақ осымен аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – проблеманы анықтау. Бүгінгі сабақта бағдарламаны өңдеудің кіріктірілген ортасында есептің моделін құруды үйренеміз. Бағдарламалау ортасында есептер негізінен белгілі бір оқиға немесе құбылысты модельдеуден тұрады. Ол есепті шешу бірнеше кезеңдерден тұрады, сол кезеңдерді қарастырайық. Есепті шешудің бірінші кезеңі проблеманы анықтау деп аталады. Проблеманы анықтағаннан кейін есептің математикалық моделін құрамыз. Одан кейін алгоритм құрастырамыз. Келесі қадамда алгоритмді бағдарламалау тіліне аударамыз. Одан кейінгі кезеңде деректерді енгізу және тестілеу болады. Ең соңғы кезеңі есептің нәтижесін алу және талдау деп аталады. Енді осы есепті шешу кезеңдерін белгілі бір есеп ретінде қарастырып көрейік. Есебіміздің атауы ағашты тең бөліктерге бөлу деп аталсын. Есептің шартын оқиық. Ұзындығы m метрге тең, ағашты m бірдей бөлікке кесуге бола ма, болмай ма? Осыны анықтаңыз. Егер тең бөліктерге кесу мүмкін болмаса, бөліктердің айырмашылығы бірден артық болмайтын бөліктерге бөліңіз. Осы есепті шешу үшін бізге есептің мысалдары беріледі. Бұл мысалдарға да назар аударуымыз қажет. Яғни, бірінші ол n бөрененің немесе ағаштың ұзындығы метр, келесі бізде бөлік саны. Мысалы, 24 метр ағашты 6 бөлікке қалай бөлеміз? Ол тең 4 метрден 6 бөлікке бөлінеді екен. Немесе, келесі мысал, 13 метр ағашты 4 бөлікке бөлу. Мұнда 3 метрдан 3 бөлік шығады, және 4 метрдан 1 бөлік шығады. Себебі есептің шартында, егер тең бөліктерге кесу мүмкін болмаса, онда бөліктің айырмасы бізде бірден артық болмауы керек. Және үшінші мысал, ол 37 метр ағашты 8 бөлікке бөлу. Бұл жағдайда 4 метрдан 3 бөлік және 5 метрдан 5 бөлік шығады екен. Енді алғашқы қадамымызға тоқталайық. Бұл бізде проблеманы анықтау деп аталған. Проблеманы анықтау бөлімін, немесе кезеңін, есептің шартын дұрыс түсіну деп қабылдасақ болады. Бұл есеп шығаруда ең маңызды фактор. Себебі есептің шартын сіз дұрыс түсінбесеңіз, қандай әрекеттер жасағанмен де нәтиже қате болады. Сондықтан есептің шартын дұрыс түсініп алайық. Алғашқы берілген мәліметтерге қарайық. N мысалы 2 мен
100 метрдің арасында, яғни 2-ден басталады, 100-бен аяқталады. М бөлік 2-ден 20-ға дейін. 2-ден басталып, 20-ны қоса алғанда. Енді бұл есептің шарты 2 шарттан тұрады. Бірінші шарт және екінші шарт. Бірінші шартты қарайық. Мұнда ұзындығы N метр ағашты M бірдей бөлікке бөлуіміз керек. Және бұл шарт орындалмаған жағдайда, яғни бірдей бөлікке бөлу мүмкін болмаған жағдайда, онда бөліктердің ұзындығы айырмашылығын бірден артық болмайтын бүтін бөліктерге бөлуіміз керек. Есепте бұдан басқа жағдай қарастырылмайды, себебі ағашты тең бөліктерге бөлу кезінде екі шарт орындалу керек. Екінші қадам есептің математикалық моделін құрастыру деп аталады. Көптеген есептер немесе модельдер математикалық жолмен шешіледі. Сондықтан негізгі заңдылықты анықтап, математикалық моделін құрып алуымыз керек. Ол үшін алдыңғы берілген мысалдарға тағы да тоқталайық. Мұнда бірінші мысалда қарайық, 24 метр ағашты 6 бөлікке бөлу. Бұл жағдайда N саны M санына қалдықсыз бөлінсе ғана ағашты тең бөліктерге бөлуге болады деп айтамыз. Яғни мұнда N-ді M-ға бөлгенде қалдық 0 болады деген шартты ғана қаттандырады. Яғни бірінші шарт орындалады бұл жағдайда. Екінші мысалды қарайық. Мұнда екінші шарт қанағаттандырылады, немесе N-ді M-ге бөлгенде қалдық 0-ге тең емес деген. Ол жағдай 13 метр ағашты 4 бөлікке бөлу. Ол үшін не істейміз? 13-ті 4-ке бөлеміз. 13 бізде N, 4 M. Мұнда бөлінді 3-ке тең болады. Біз оны K деп белгілеп алайық, ал қалдық 1-ге тең. Мұны біз P деп белгілеп аламыз. Енді моделін құрастыратын болсақ. Мұнда 13 сан 4-ке бөлгендегі бөлінді 3-ке тең болды. Міне K, қалдық 1-ге тең болды. Енді есептің жауабы ретінде K-ны, яғни бөліндіні M-P рет. Яғни M-нан P-ны азайтамыз 3 болады. Сонда 3 рет және P рет K плюс 1. Яғни бөліндіге 1-ді қосып шығаруымыз керек. Өздеріңіз қарап отырғандай, міне 3 рет шықты 3 метрден және 4. 4 дегеніміз не, бөліндіге 1-ді қостық. Ол P рет, яғни 1 рет шықты. Келесі 3-ші мысалды да осылай қарастырайық. 3-ші мысалымызда екінші шартқа тәуелді болады. Яғни 37-ні 8-ге бөлгенде қалдық бізде 0-ге тең емес. Ол үшін тағы екінші мысалдағыдай жалғастырайық. 37-ні 8-ге бөлеміз. Мұндағы K бөлінді 4-ге тең, қалдық P 5-ге тең. Енді моделін қарастыратын болсақ, біз жауап ретінде K-ны M-P рет, яғни 8-ден 5-ті алам, 3 рет, 4, 3 рет тізбегі пайда болды. Және P рет 4 плюс 1, яғни K плюс 1-ді алдым. Сонда 5 рет 5 деген тізбек пайда болады. Жауабын қарасақ, 37 және 8 деген мәндер еңгізгенде, 4, 3 рет және 5, 5 рет шықты. Бұл шартты қанағаттандырып тұр, себебі бірден артық болмайтындай. 5, 4-тен 1-ге ғана ажыратылады. Есептің математикалық моделін құрып алғаннан кейін алгоритм құрастырамыз. Бұл кезеңде қадамдарды жүйелеп, яғни бағдарлама жасауға дайындаламыз. Мұнда да мысал ретінде қарастырайық. Яғни мысалда бізде енгізу тұр, яғни енгізу және нәтижені шығару операторларын таңдап алуымыз керек. Келесі, негізгі шартты тексеруіміз керек. Ал шартты тексеру үшін қандай оператор қолданатын еді? Дұрыс, шартты тексеру үшін біз тармақталу операторын қолданатынбыз. Енді келесі, жауап шығарылып тұр бізде тізбек ретінде. Сондықтан жауапты шығару үшін, ол сандар тізбек ретінде шығару үшін, қандай операторды қолданатын едік? Немесе қандай алгоритм? Дұрыс. Біз онда циклдық алгоритмді қолданатынбыз, немесе
тізбек болғандықтан параметрлі цикл операторын қолданамыз. Алгоритм құрастырып болғаннан кейін, оны біз бағдарламалау тіліне аударуымыз керек. Яғни алгоритміміз бар. Мұны бағдарламалау тіліне аудару үшін, әрбір оператордың бағдарламалау тілінде үйлесімді орындалуын қадағалап отыруымыз керек. Енді қарайық. Бірінші, енгізу және нәтижені шығаруда біз input және print операторларын қолданамыз. Есептің берілуінде n және m сандары бір жолда берілгендіктен, біз мұнда map, split функцияларын қолдандық. Яғни n және m айнымалының мәндері бір жолға енгізіледі. Келесі де, t, яғни бөлікті табам, n-ді m-ға бөлгендегі бүтін бөлігі. Келесі, есепті шарт тексеру үшін тармақталу операторын қолданам. Біз білеміз, тармақталу операторы if, else болатын. Яғни мұнда екі шарт бар бізде, сол екі шартты да тексеруіміз керек. Бірінші шартты if арқылы тексереміз, яғни n-ді m-ге бөлгенде қалдық нөлге тең болған жағдайда. Яғни бірінші шарт орындалғанда, бізде ағаш тең бөлікке бөлінеді деген хабарлама шығады. Содан кейін сандар тізбегін беру үшін біз параметрлі for циклын қолданамыз. Яғни мұның бастапқы мәні 1, соңғы мәні m минус қалдық, яғни n-ді m-ге бөлгендегі қалдыққа 1-ді қосамыз. Бұл соңғы мәні. Содан кейін барып t, яғни бөліктерді бір жолға n арқылы шығарамыз. Келесі де else, яғни әйтпесе блог орындалады, яғни мына шарт қанағаттандырылмағанда, немесе жалған болғанда, онда print, яғни ағаш тең бөлікке бөлінбейді деген хабарлама шығарады. Келесі, ол хабарламадан кейін ағаштың бөліктері шығу үшін, ол да тізбек ретінде, сондықтан тағы да параметрлі цикл ашам. Мұнда бірінші бастапқы мәні 1, соңғы мәні алдындағыдай болады. Бұл жағдайда бірінші бөліктер шығарылады, яғни тең бөлікке бөлінген. Келесі қайтадан қабаттасқан цикл, яғни for ашылады. Мұнда бастапқы мәні 1, соңғы мәні n-ді m-ге бөлгендегі қалдыққа 1-ді қосамыз. Және t плюс 1, яғни бөліктерге 1-ді қосып, барлығын бір жолға шығарамыз. Міне, бағдарламалау тіліне аудару кезінде, яғни Python-ның операторларын үйлесімді қолдануымыз керек. Келесі қадам, бұл бізде деректерді енгізу және тестілеу деп аталады дедік. Яғни бағдарламаны жазып алғаннан кейін, алғашқы берілген мысалдарды, немесе тестілерді осы бағдарламада орындалама, орындалмайма тексеріп көруіміз керек. Міне, мысалы, бірінші мысалды тексереміз. 24 метрді 6 бөлікке бөлу. Бұл кезде ағаш тең бөлікке бөлінеді дейтті, 4 метрден 6 бөлік шығарады. Келесі, 13 метр 4 бөлікке бөлінеме теңдей. Ағаш тең бөлікке бөлінбейді, бірақ бізге 3 метрдан 3 бөлікке және 1 бөлікті 4 метр екенін көрсетеді. Тура солай келесі жағдай 37 метрді 8 бөлікке бөледі. Бұл тең бөлікке бөлінбейді, екінші шарт қанағаттандырылады, ағаш тең бөлікке бөлінбейді деп, бірақ бөліктері жазылады. Деректерді енгізу және тестілеу кезінде біраз нәрселерге назар аудару керек. Есептің шартында берілмеген жағдайларды тестілеуге болмайды. Себеп ол қате береді. Мысалы, n-ның орнына 0, m-ның орнына 2 деп ала алмаймыз. Себебі 0 метр ағаш болмайды, яғни ол бөліктерге бөлінбейді. Немесе, n-ның орнына 10, m-ның орнына 16 деген санды да ала алмаймыз. Себебі 10 метр ағаш 16 бөлікке тең бөліктерге, бүтін бөліктерге бөлінбейді. Сондықтан тестілеу кезінде есеп шартына да қарау керек. Ең соңғы кезеңіміз есептің нәтижесін алу және талдау деп аталады. Енді мысал ретінде талдап көрейік нәтижелерін. Бірінші,
нәтижеміз бағдарламадағы не мынандай шықты. Яғни бұл бізде дұрыс жауап. Келесі, екінші нәтижені қарайық. Мұнда да 3, 3, 3 және 4 шықты нәтижедегідей. Және үшінші жауап. Мұнда да есеп шартына сәйкес, немесе мысалдар кестесіне сәйкес шықты. Енді нәтижені алу және талдау кезінде барлық осы берілген мысалдар 100% орындалғанда ғана есеп дұрыс шықты деп есептелінеді. Сонымен бүгінгі сабақта сіздер бағдарламаны өңдеудің кіріктірілген ортасында есептің математикалық моделін құруды үйрендіңіздер. Сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Сабақтың тақырыбы 20-шы ғасырдың 20-30-шы жылдардағы қазақ әдебиеті мен өнерінің дамуы. Бүгінгі сабақта қазақ зиялыларының шығармашылық мұрасын талдау және қоғамдық санаға тигізген әсеріне баға бересіз. Әдебиеттің қоғам өміріндегі орны мен рөлін анықтайсыз. Зерттеу сұрағы: қазақ әдебиетінде социалистік реализм қалай көрініс тапты? Оқушылар, бүгінгі сабағымызды бастамас бұрын тірек сөздермен жұмыс жасап алсақ. Проза – қара сөзбен жазылған көркем шығарма, драма – өмір құрылысын шиеленіскен тартыстар үстінде жинақтап, кейіпкерлердің әрекет арқылы бейнелейтін әдеби жанр. Оқушылар, бүгінгі сабақта қазақ әдебиетінің жанашырлары, қазақ әдебиетіне үлес қосқан қоғам қайраткерлері туралы мәліметті қамтитын боламыз. 20-шы жылдардағы әдебиеттің қоғам өміріндегі орны мен рөлі. Революцияға дейінгі бүкіл қазақ әдебиетіне тән белгі қазақ ауылындағы таптық қарама-қайшылықтарды сынау, бүкіл қазақ халқының ортақ мүдделері мен ортақ мақсаттарын білдіру еді. Революцияға дейінгі әдебиеттің дем берушілер мен көсемдері Ахмет Байтұрсынұлы және Міржақып Дулатов. Оқушылар, Ахмет Байтұрсынұлы мен Міржақып Дулатов Торғай даласында дүние келіп, қазақ мемлекетін қалыптасуына өз үлестерін қосып, сонымен қатар Алаш партиясының, Алаш орда үкіметінің құрылуына өз септігін тигізген қазақ тұлғалары. Оқушылар, бейне жазбаға назар аударыңыздар. 20-шы ғасырдың 20-шы 30-шы жылдарындағы қазақ әдебиеті туралы не білесің? Оның өкілдері кімдер? Сол кезде қандай әдеби шығармалар жарыққа шықты? 20-шы ғасырдың 20-шы 30-шы жылдарындағы мәдени мұралардың ішінде қазақ әдебиетінің алар орны ерекше. Осы жылдар қазақ әдебиетінің жаңарған кезеңдерінің бірі болды. Қазақ әдебиеті көп бағытты, көп жанрлы салаға айналды. Жазушылар қатарына қосылған дарынды жастар әдебиетке өздерімен бірге жаңа қарқын, жаңа леп алып келді. Бұрын-соңды қазақ әдебиетінде болмаған роман, повест, новелла сынды жанрлардағы шығармалар пайда болды. Драматургия қарыштап дамыды. 20-шы ғасырдың 20-шы 30-шы жылдарындағы қазақ әдебиетінде аса көрнекті жазушылар, ақындар, қоғамдық саяси қайраткерлер Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатұлы, Шәкәрім Құдайбердіұлы, Мағжан Жұмабаев, Жүсіпбек Аймауытов ерекше орын алды. Олар ұлттық мәдениет тарихының жаңа тарауын ашты. Оқушылар, бейне жазбадан көптеген мағлұматтарды алдық деуге болады. Сонымен қатар көптеген қазақ жазушылар соларға қарай еліктеп, олардың көп нәрселерді үйренді. Соның негізінде қазақ демократиялық әдебиеті Ақпан революциясы мен
Қазақстандағы кенестендіру аралындағы уақытта өзінің жоғарғы даму шегіне жетті. Осы кезінде қазақ әдебиетінің даму шарықтау кезінде жетті деуге болады. Мысалға ала кетсек, бұл әдебиеттің көрнекті өкілдері жазушылар Аймауытов, Кемеңгеров, ақындар Жұмабаев және Торайғыров. Сонымен қатар оқушылар, 20-шы жылдарының ортасында қоғам өміріндегі әдебиеттің орны мен рөлі жөніндегі пікірталастар өрши түсті. Мысалға ала кетсек, Жұмабаев, Құдайбердиев, Бөкейхан, Байтұрсынұлы, Аймауытов, Кемеңгеров сынды тұлғалар, көсемдер бұл пікірталастың барысында ұлтшылдар ретінде айып тағылған болатын. Соның негізінде 20-шы жылдардағы әдеби қызметі кейін оларды кеңес үкіметіне қарсы қастандық жасаушылар ретінде айыпталып қуғын сүргінге ұшыратылған болатын. Оқушылар, біз өткен сабақтарымызда 37-38 жылдардағы қуғын сүргінге ұшыраған қазақ зиялыларының бірлігі осы кісілерді айтып өткен жөн болады. 1920 және 1930 жылдары қазақ әдебиетінің дамуы күрделі және қарама-қайшылықты болды. Басқа салалар сияқты бұндан да үлкен өзгерістер мен әртүрлі үдерістер байқалды. Бұл жерден екі жағын қарастыруға болады. Бір жағынан ғасырлар бойы қалыптасқан әдебиеттің дәстүріне және өз халқына риясыз қызмет етуді парыз санаған дарынды тұлғаларының бар екені. Екінші жағынан қарастырсақ, бір қатар зиялы қауым өкілдері идеологиялық қысым көріп, кеңес үкіметінің қол шоқпарына айналды. Олар халыққа қарапайым тілмен революцияның маңызын жеткізуге тиіс болды. Мысалға ала кетсек, Сәкен Сейфуллин, Бейімбет Майлин, Сәбит Мұқанов сынды тағы да басқа жаңа қоғам құрушылар барысында өзгерістерді үлкен әсерімен қабылдап, оны өздерінің шығармаларына арқау етті. Мысалға ала кетсек, бұл жерде Мұхтар Әуезов, Мағжан Жұмабаев және Жүсіпбек Аймауытовтың шығармашылығында кеңестік реализм жанрында сол дәуірдің қарама-қайшылықтары орын тапты. Қазақ прозасының дамуы. 1920 және 1930 жылдары кеңестік өмірді жырлаған проза жанры ерекше қарқын алып, іргелі туындылар жарық көрді. Оқушылар, суретте кімдер деп ойлайсыздар? Оқушылар, дұрыс айтасыздар. Бірінші суретте Сәкен Сейфуллин, екінші суретте Бейімбет Майлин, үшінші суретте Жүсіпбек Аймауытов. Оқушылар, осы аталған тұлғаларға жеке-жеке тоқтала кетсек. Бұл тұлғалар қазақ әдебиетіне қандай үлес қосты? Сәкен Сейфуллин қазақ кеңестік әдебиетінің қалыптасуы мен дамуына орасан үлес қосты. Асау тұлпар өлеңдер жинағы, Қызыл ат кітабы, Тар жол тайғақ кешу атты тарихи мемуралдық романы, Бақыт жолында қызыл сұңқарлар пьесалары жарық көрді. Енді осы жерде Қызыл ат және Тар жол тайғақ кешу романдарына қысқаша мәлімет бере кетсек. Қызыл атта 30-шы жылдардың бас кезіндегі Қазақстандағы ауыл шаруашылығына болған асыра сілтеу туралы мәліметтер жазылған болатын. Оқушылар, барлығымыз өткен сабақтарымызда 30-шы жылдардағы Қазақстан жеріндегі ауыл шаруашылығын ұжымдастыруы белең алған болатын. Оқушылар, Қызыл атта кітабында 30-шы жылдарда болған Қазақстан жеріндегі ауыл шаруашылығының сонымен қатар Қазақстандағы ұжымдастырудың асыра сілтеу оқиғалары сынға алынған болатын. Тар жол тайғақ кешу романы қазақ халқының патшалыққа қарсы күресі. Қазақстандағы кеңес үкіметінің орнығу жолдары шыншылдықпен суреттелген болатын. Қазақ әдебиетінің көрнекті өкілдерінің бірі Бейімбет Майлин. Бейімбет Майлиннен
әдебиеттің барлық саласындағы дерлік қалам тартып, артына мол әдеби мұра қалдырды. Бейімбет Майлиннің шығармаларына тоқтала кетсек, «Гүлденсе ауыл», «Гүлденеміз бәріміз», «Раушан», «Коммунист», «Шығанның белгісі», «Бер Мырқымбай қолында», «Құлтай», «Болыс», «Кеди» сынды шығармалары жарық көрді. Осы шығармаларынан Қазан төңкерісінің алды кейінгі кезеңдердегі аласапыран оқиғалары бейнеленген болатын. Сонымен қатар Қазақ ауылындағы тұрмыс тіршілігі өзіндік өрнек тапты. Аса көрнекті жазушылардың бірі Жүсіпбек Аймауытов жаңа дәуірдегі қазақ прозасын, әсіресе роман жанрын бастаушы есебіндегі орны үлкен. Бұл жердегі Жүсіпбек Аймауытовтың көптеген шығармалары жарық көрді. Оларға тоқтала кетсек, «Қарт қожа» қазақ кеңес романының басы. Онда 20-шы ғасырдың басындағы әлеуметтік революциялар кезеңдегі тартыс жолынан өтіп, сонымен қатар қоғамдық шындықты түсінуге ұмтылған қазақ жасының өмірі суреттелген болатын. «Ақбілек» романына қазақ әйелінің жаңа дәуірдегі өз бақытын табу туралы бейнеленген болатын. «Мансапқорлар» пьесасында мансап үшін күрескендердің зұлымдығы істері әшкере етілген. Сонымен қатар «Ел қорғаны» пьесасы азамат соғыс кезеңдегі оқиғаларға арналған. Ол қоғам қайраткері ретінде халық ағарту жүйесінде қызмет істей жүріп, жас ұрпақты өнерге, білімге, ғылымға баулуды да көп еңбек сіңірген. Осындай қазақ жерінен шыққан көрнекті әдебиет жазушылар қазақ халқының тұрмыс тіршілігін, сонымен қатар Қазақстанда болып жатқан азамат соғысы, Қазан төңкерісіне дейінгі кейінгі жылдарды бейнелеп, осындай кітаптар, өлеңдер, романдар шығарған болатын. 1920 және 1930 жылдардағы қазақ әдебиетінің дамуына қазақ жазушылар одағының құрылуы игі әсер етті. Мысалға ала кетсек, одақтың алғашқы басшылары Сәкен Сейфуллин және Бейімбет Майлин. Жазушылардың жұмысын ұйымдастырып, басшылық жасайтын қоғамдық ұйым алғашында 1925 жылы Қазақстан пролетариат жазушыларының ассоциациясы болып құрылды. Кейіннен 1932 жылы Қазақстанның кеңестік жазушылар одағы ұйымдастырылды. 1934 жылы Қазақстан кеңес жазушыларының бірінші съезі өтті. Оқушылар, съезде не туралы айтылды? Сол туралы мәліметке тоқтала кетсек. Жазушылар съезінде қойылатын талаптар. Тоқтала өтсек. Идеялық, белсенділік, шынайылық және халықтық. Көркемдік қызмет аса маңызды. Халыққа, партияға және Сталинге сүйіспеншілік, отан жауларына деген жек көрініш. Бұл жерден мұндай гуманизм, социалистік гуманизм деп аталды. Әдебиет адамдардың рухын көтеруге, бақытты өмірді күту ахуалын жасауға тиіс болды. Оқушылар, бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе тапсырмалар бөліміне көшсек. Бірінші тапсырма. Бейімбет Майлин мен Сәкен Сейфуллиннің шығармаларында сол кезеңдегі қазақ өмірі қалай бейнеленген. Жауабы. Қазан төңкерісін алды кейінгі кезеңдеріндегі аласапыран оқиғаларға толы қазақ ауылының тұрмыс тіршілігі суреттелді. Қазақ халқының патшалыққа қарсы күресі, Қазақстандағы кеңес үкіметінің орнығу жолдары шыншылдықпен суреттелген. Оқушылар, сіздердің берген жауаптарыңызбен сәйкес келеді деп ойлаймын. Екінші тапсырма. Жүсіпбек Аймауытов әдебиетпен қатар қай саланы дамытуға қызмет етті?
Жауабы. Жүсіпбек Аймауытов қоғам қайраткері ретінде халық ағарту жүйесінде қызмет істей жүріп, жас ұрпақты өнерге, білімге, ғылымға баулуызды көп еңбек сіңірген. Оқушылар, сіздердің берген жауаптарыңызбен сәйкес келеді деп ойлаймын. Үшінші тапсырма. 20-шы ғасырдың 20-30-шы жылдарындағы қазақ әдебиетінің басты ерекшеліктерін анықтаңыз. Жауабы. Кеңес үкіметі тек социалистік құрылыстың тамаша жетістерін жырлаған ақын жазушыларды ғана таныды. Қазақ пролетар жазушыларының ассоциациясы құрылды. Пролетарлық әдебиет өкілдері дүниеге келді. Әдебиетке бақылау күшейді, социалистік реализм бағыты басым болды. Оқушылар, сіздердің берген жауаптарыңызбен сәйкес келеді деп ойлаймын. Оқушылар, бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, қазақ зиялыларының шығармашылық мұрасын талдау және қоғамдық санаға тигізген әсеріне баға бердіңіз. Әдебиеттің қоғам өміріндегі орны мен рөлін анықтадыңыз. Оқушылар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер мен оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы экономикалық инфрақұрылым элементтері мен функциялары. Оқушылар, бүгінгі сабақта сіздер Қазақстанды компонентті қосымша қамтуы негізінде экономикалық инфрақұрылымның элементтерін сипаттап, маңыздылығына баға беруді үйренесіздер. Оқушылар, ендіше біз экономикалық инфрақұрылым дегеніміз не, осы ұғымға алдымен тоқталып өтейік. Жалпы тауарлар мен қызмет түрлерінің ақша, бағалы қағаздар, жұмыс күшінің қозғалысын қамтамасыз ететін кәсіпорындар мен мекемелер жүйесін экономикалық инфрақұрылымға жатқызамыз. Ал енді экономикалық инфрақұрылымның өз ережелері бар, яғни оның негізгі ерекшелігіне тоқталып өтетін болсақ, нақты бір өнімді өндірмейді, яғни ерекшелігі ол жерде көптеген өнімнің түрлері өндіріледі сәйкесінше. Сонымен қатар, тек оларды өндіруге және таратуға жағдай туғызу, яғни экспорт пен импорт алмастыруға, мемлекеттердің тауарларын әлемдік нарыққа шығаруға мүмкіндік беретін негізгі экономикалық инфрақұрылым негізгі соған бағыт беруші болып табылады. Ал енді бұл жерде маңызды негізгі нысандарды атап айтатын болсақ, дүниежүзілік қаржы қоры, биржа қоры, немесе әлемдік негізгі ірі банктер және немесе банк жүйелері және сонымен қатар қызмет көрсетудің бір үлгісі ретінде ломбард мекемелерін айтуға болады. Яғни ақшалай көмек беру немесе төменгі пайыздық көрсеткішпен заттардың орнында ақша айырбастау. Яғни бұл да экономикалық инфрақұрылымның қалыптасуына әсер етуші негізгі факторлардың бірі болып табылады. Бұл жерде, яғни ломбард мекемелерінде тек бағалы заттарды ғана емес, автокөліктерді қоюға болады. Сонымен қатар тағы басқа заттарды жалпы ломбард мекемесіне ұсынуға болады. Яғни соңғы кездері негізгі экономикалық инфрақұрылымда жиі көрініс тауып жатқан жалпы ломбардты атап айтуға болады. Ал енді оқушылар, экономикалық инфрақұрылымның негізгі басты белгілеріне тоқталып өтейік. Оның негізгі басты белгілерін атап айтатын болсақ, біріншіден жүйелілік, екіншіден ресурстық сыйымдылық, ұзаққа төзімділік және сонымен қатар әмбебаптық негізгі басты белгілері бар. Бұл белгілердің бір-бірінен айырмашылығына тоқталатын болсақ, негізгі жүйелілік белгісіне нақты анықтама беретін болсақ, өзара тығыз байланысты болатын компаниялар, құралдар немесе ғимараттардан тұрады. Яғни бұл басқа негізгі экономикалық инфрақұрылымның басқа белгілерінен осымен ерекшеленеді. Ал енді ресурстық сыйымдылыққа келетін болсақ, бұл
инфрақұрылымның ірі нысандарын құру үшін мемлекет пен ірі бизнестің қатысуы қажет болып табылады. Ал ұзаққа түзімділікке келетін болса, ол инфрақұрылымның материалдық нысандарға ұзақ уақыт бойы пайдалану үшін құрылады. Яғни белгілі бір нысандар салынатын болса, ол нысандар тапсырысқа берілген кезде белгілі бір ұзақ мерзімді қолдануды қажет етеді. Немесе арнайы келісім шарттары арқылы ұзақ мерзімге арналған болуы мүмкін. Ал әмбебаптыққа келетін болсақ, ол инфрақұрылымның барлығы пайдалана алады. Яғни ол жан-жақты инфрақұрылымды көп қырлы деп айтуға болады. Яғни оның пайдалану жағы өте көп. Оқушылар, сонымен қатар экономикалық инфрақұрылыммен қатар бізде нарықтық инфрақұрылым ұғымы қалыптасқан. Нарықтық экономика дамыған заманда нарықтық инфрақұрылымның қалыптасуы және оның пайда болуы қазір 21-ші ғасырда нақты көрініс тауып келе жатыр десек дұрыс болады. Ал енді нарықтық инфрақұрылымның өзіне сай элементтері бар. Ол элементтерге тоқталатын болсақ, бұл жерде негізгі сауда ұйымдары, сонымен қатар бұл жерде нақты біріншіден өндірушілерді жабдықтайды. Және оның ішінде нақты атап айтатын болсақ, шикізатпен қамтамасыз етуі мүмкін, немесе технологиямен қамтамасыз етуі мүмкін, немесе қажетті құралдармен қамтамасыз етуі мүмкін. Бұл, яғни, өндірушілерге қатысты айтылған ұғым. Яғни, белгілі бір өнеркәсіп болсын, кәсіпорын болсын, өздерінің жасаған өнімдерін дайын өнім түрінде жеткізуі мүмкін, немесе өздерінің технологиясын сатуы мүмкін, белгілі бір мекемелерге, немесе елдерге, немесе шикізатпен де қамтамасыз етуі мүмкін. Бұл, яғни, нарықтық инфрақұрылымның негізгі басты элементтерінің бірі болып табылады. Оқушылар, ал екіншіден өндірілген тауарларды сатады және халықтың қажеттілігін қамтамасыз етеді. Яғни бұл негізгі басты элементтер болғанмен, бұл жерде сауда ұйымдарының негізгі атқаратын міндеттері бар. Ол міндеттерді атап айтатын болсақ, ол сауда ұйымдары тауар өндірмейді. Яғни дайын өнімдерді саудалаумен айналысады. Мекемелер сауда орындарына дайын өнімдерді жеткізіп берсе, олар ары қарай өздерінің үстеме бағаларын қою арқылы оны саудалайды, қызмет көрсетеді, қажетті жерге жеткізіп беруі мүмкін, немесе оны белгілі бір жерге орналастырып беруі мүмкін. Инфрақұрылым элементінің келесі бір түрі ол биржалар. Жалпы қазіргі таңда экономикалық инфрақұрылымда қызмет көрсету саласы тығыз байланысты жұмыс жасайды. Яғни қызмет көрсету саласы деп отырғанымыз сол тауарларды саудалауға, экспорт жасауға, белгілі мекемелерге жеткізіп беру үшін қызмет көрсетушілердің саны өте көп. Мысалы, белгілі бір кәсіпорын бір мемлекетте өзінің өнімін шығаратын болса, оның көптеген филиалдары немесе бөлімшелері басқа мемлекеттерде ашылуы мүмкін. Сәйкесінше негізгі өндірілген өнім басты негізгі мемлекеттен қосалқы мемлекеттерге, көршілес мемлекеттерге жеткізіледі және ол негізгі ары қарай жалпы инфрақұрылымның көптеген қырлары арқылы көрініс табады және нарықтық инфрақұрылымның қалыптасуына алып келеді. Ал енді инфрақұрылымның келесі бір элементі ретінде биржаларға тоқталатын болсақ, бұл жерде ұйымдастырылған және тұрақты әрекет ететін ұйым болып табылады. Және тауарлардың валюта және тағы басқа ірі көлемде сатылымды жүзеге асыруда маңызды болып табылады. Ал енді биржаның негізгі көптеген түрлері бар. Олардың түрлеріне тоқталатын болса, ол тауар биржасы, қор биржасы, үшінші валюта биржасы деп аталады және еңбек биржасы. Біздің Қазақстанда еңбек биржасы да дамыған, яғни мемлекеттік деңгейде арнайы веб-сайттар іске қосылған. Мысалы, еңбек.кз электрондық еңбек биржасын нақты атап айтатын болсақ, ол еңбек биржасында электронды түрде жұмыстың түрлері көрсетіледі, жұмыс орындары туралы ақпарат беріледі және қандай кәсіпорындарға қандай жұмысшылар қажет екендігі туралы хабарландырулар жарияланады. Осы арқылы жұмысты іздеп жүрген адамдар, кәсіпкерлер, мамандар өздеріне қажетті жұмыс орындарымен байланыс орнату үшін арнайы еңбек биржасын пайдалану арқылы жұмысқа орналаса алады. Және мемлекеттік деңгейде де жұмыспен қамтамасыз ету жүзеге асырылады. Яғни арнайы мамандарды қабылдау арқылы, оларды кезекке қойып, оларды ары қарай бағдар беру арқылы осы еңбек биржасын жүзеге асырады. Ал енді биржаға тағы нақты түсінік беріп кететін болсақ, биржа нарықтың ұйымдасқан бір түрі болып табылады. Онда сұраныс пен ұсыныс негізінде тауар мен бағалы қағазбен сауда жасалады және қызметкерлер жалданады.
Мысалы, басқа мемлекеттерінде де кейбір жағдайларда орын алып жатады. Мысалы, Еуропаға жұмыспен кетіп жатқан тұрғындар арнайы шақыру арқылы, немесе арнайы келісім шарттар арқылы еңбек етуші адамдарға сұраныс жіберіледі. Және мемлекет тарапынан егер соған келісімге рұқсат берілетін болса, мысалы, Қазақстанда жүрген кейбір азаматтар шетелде еңбек етіп, сол елде еңбегін жалғастыруы мүмкін. Және сатушылар мен сатып алушылардың келісімге келу үшін кездесетін орын болып табылады. Оқушылар, тауар биржасына тоқталып өтейік. Тауар биржасында жалпы биржа тауарларын сатып алу, сату жүзеге асырылатын орын болып табылады. Бұл жерде негізгі саудаланатын ауыл шаруашылық өнімдері басты негізгі тауар дақылдардың түрлері, немесе ауыл шаруашылық өнімдер әлемдік нарықта кеңінен қолданылады. Дақылдардың ішінде дәнді дақылдар, майлы дақылдар, талшықты дақылдар, сонымен қатар ауыл шаруашылығының ішінде мал шаруашылығы саласында тері, ет өнімдері, қант өнімдері, өсімдік майлары, және какао, бұрыш, жұмыртқа, бұршақтар, яғни бұл әлемдік нарықта кеңінен қолданылатын тауар биржасының өнімдері. Сонымен қатар күнбағыс, және бидай дәнді дақылдарының ішінде әлемдік нарықта кеңінен қолданылады және саудаланады. Биржалық тауарларға сонымен қатар басқа дақылдардың ішінде жаңғақты жатқызуымызға болады. Апельсин шырыны концентраты, картоп өнімі, кофе өнімдері бұл әлемдік деңгейде көп саудаланатын биржа өнімдері. Ал енді оқушылар, тауар биржасының келесі бір түрлеріне қарайтын болса, бұл жерде пайдалы қазбалардың түрлері кең көрініс тапқан. Мысалы, мырыш, никель, алюминий, бағалы металдар, мұнай мен мұнай өнімдері, араланған материалдар, табиғи каучук, қалайы, мыс, қорғасын, яғни бұл ресурстар, яғни тауар биржасының негізін құрайды. Келесі биржаның түрі ол қор биржасы. Қор биржасында көбінесе бағалы қағаздар айналымда жүреді, яғни бағалы қағаздар саудаланатын негізгі нарық болып табылады. Және қор биржаларында ірі банктер қызмет етеді, банктер арқылы сол бағалы қағаздар саудаланады, немесе белгілі бір компанияның бағалы акция қағаздары өзара аукцион арқылы саудалануы мүмкін. Биржа ежелгі грек сөзінен аударған кезімізде бурзе әмиян деген мағынаны білдіреді, яғни бұл тікелей қаржымен байланысты екендігін осы ежелден келе жатқан ұғымнан түсінуімізге болады. Оқушылар, қор биржасына тоқталатын болсақ, бағалы қағаздарды сатып алу және сату, бағалы қағаздардың нарықтық бағасын анықтау, бағалы қағаздар туралы ақпарат тарату бұл белгілер ұйымдардың жүзеге асыратын міндеті болып табылады. Ал Қазақстан қор биржасы жалпы Алматы қаласында 1993 жылы ашылған және оның негізі осы жылы қаланған. Оның негізгі мақсаты теңгенің енгізілуіне байланысты ұлттық валютаның нарықты ұйымдастыру және Қазақстанның ұлттық валютасын дамыту болып табылады. Ал 1993 жылы 15 қарашада ұлттық валюта теңге енгізілді және айналымға шығарылды. Биржаның келесі түрі валюта биржасы. Ұлттық валюталарды еркін сатып алу жүзеге асылатын орын болып табылады. Негізгі мақсаты шетел валютасының құнын білдіретін валюта курсын анықтау. Дүниежүзілік валюта биржасы Лондонда орналасқан, яғни Ұлыбританияның астанасы, сонымен қатар Нью-Йоркте, Жапонияда, Токиода және Еуропада Цюрихте орналасқан. Валюталық операцияларды шоғырландыратын валюта нарықтарын қалыптастыратын, оның өзара байланысы мен динамикасын қамтамасыз ететін халықаралық валюталық қаржылық қарым-қатынастардың құрамдас бөлігі болып табылады. Сатудың келесі түрі аукцион деп аталады. Яғни аукциондар алдын ала белгіленген уақыт және арнайы тағайындалған орында жүзеге асырылады. Ол кезде тауардың алғашқы бағасы ұсынылады және бақуатты адамдар тарапынан оның бағасы көтеріле отырып, негізгі ең жоғарғы бағаны қай мекеме тағайындайды, немесе қай компания тағайындаса, сол тауардың қожайыны болып табылады. Аукцион нәтижесінде баға айырмасынан өздеріне пайда табады. Ұйымдастырушылар және сурет салондары, музейлер, көрмелер болып табылады. Және ал аукциондық тауардың өз алдына дербес сапасы болады және ол сирек жағдайда стандарттауға жатқызылады. Оқушылар, бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, бүгін сіздер қазақстандық компонентті қосымша қамту негізінде экономикалық инфрақұрылымның элементтерін сипаттап, маңыздылығына баға беруді үйрендіңіздер.
Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Қош сау болыңыздар.